ғылыми кітапхананы қолдап, осындай жағдай жасап, залды ұсынумен елімізге, өңірімізге ғана емес, елімізге белгілі ұлағатты ұстаз, парасатты педагог, әдіскер, әдебиетші, қазақ тілі білімінің терең білгірі, Қазақстан Республикасының білім беру саласының құрметті қызметкері Қырымжан Үмбетұрзақызының мерейтойына арнап ұйымдастырылып отырған Білімі дария, тәлімі тәрбие атты кездесу кешімізге қош келдіңіздер. Ендеше көп созбай, уақытымызды оздырмай бүгінгі кешіміздің бас кейіпкері Қырымжан Үмбетұрзақызын сіздердің қолдау қошеметтеріңізбен құрметті Қырымжан Үмбетұрзақызы тура бүгінгі күнмен тұспа-тұс келіп отырған асқаралы 60 жасыңыз мерейтойыңыз жеке мерекеңіз, туған күніңіз тағы да құтты болсын. Қашанда осылай құшағыңыз гүлге, жүрегіңіз жырға, көңіліңіз нұрға бөленіп, білдемен білдегі оран осылай біздің ортамызда әменді, аман жүрміз деген тілек айтамыз. Осынау сатулы дүниеде сатылмайтын бір ғана нәрсе қалса, бұл өзіңізге деген ыстық ықыласы, махаббаты және ілтипаты деп білеміз. Ендеше осынау ыстық ілтипатымызбен сүйіспеншілігіміздің бір белгісі болсын, сыйымыз болсын деген белгімен ұстаз туралы алдымен бір әдемі ән тыңдап алайық, әрмен қарай әңгімемізді жалғастырамыз. Ән ұстаз. Және де бүгінгі кешіміз қалай өтеді деп өректеген көңілімізде бір осыны әнін орнықтырып алдық деген ойдамыз. Ендеше әрмен қарай әдемі кешімізге кірісейік. Жалпы қасыңыздан қашықтау жүрген жандар үшін жұмбақ, ал жаныңызға жуықтау жүрген жандар үшін қымбат көрінетін сіздей ұлағатты ұстаздың әр сөзі біздей шәкірттеріңіз үшін насихат, үні үлгі, білімі дария, тәлімі тәрбие, өмір өнеге екені белгілі. Осы сіздей ұлағатты ұстаз қандай ұяда қанаттанып өсіп өнді, қандай ата әженің, әке ананың әлдейінен бастап әсерлі әңгімесін естіді, тәрбиесін көрді деген сауал осы отырған барлығымыздың да көңілімізден көрініп отырған шығар. Оған қалай жауап берер едіңіз? Қандай ұяда өсіп өндіңіз? Қандай ата ананың тәрбиесін көрдіңіз? Рахмет. Нағыл дейді. Жаман шынын айтам деп, сырын айтқан деп, осы мен көп сырларымның барлығын осы отырған қауымға, студенттеріме, достарыма, әріптестеріме бір ағатыр айтқан сияқтым. Дегенмен де енді мен немерем үлкені болғандықтан атам мен әжемнің бауырымды үскен. Осы күнге дейін ол кісілер о дүние болып кетсе де мен сол кісілердің атағындамын, сол кісілердің кенже баласы болып есептелемін. Ал сол әкем әке дейтін едік біз атамызды. Жүсіп деген әкеміз Жақып деген сопының баласы болған екен, діндар сол. Бірге қол берген дейді Жақып деген әкеміз. Зейнеп деген үлкен анамыз Елті деп атағы, Елті деген атағы болған екен сопының әйелі. Сол Жүсіп әкем өте балажан болатын. Сол мені ақ жарығым дейтін, тек атымды атамай менің ақ жарығым деп. Қазіргі күнде де мен осы үлкен немелерімді Әминаны атасы қоңырым десе, мен оны
Ağzadığım benim de akim siyaptı. Jamanın baş şuğanı, kır şuğanday, jaksının kır şuğanı baş şuğanday deyip aytkan bolatın. Sonan keyin, men keyingi uaqta da, keyingi ömürimde, sol kişkentay bolsam da, sol tüyip kalıptım. Sol kır şuğanday. Жауылықты тартып қақырадай болып осы өмір ойы осылай болып өтті біздің көз алдымызда біз әже дегенді осылай елестететін едік қазір ана 5-ші класс кітабындағы нағыз әже иә қайда деген мынау менің әжем ал біз сол мен әжемді әкемді сол өзім әркім ата-анасы асқартау ғой мен де сол зереге теңейін өзім әжемді мынау біздің енді менің айта алмаймын енді айттым ғой мынау енді менің кішкентай кезім бір анау бауырларым жан жағымда отырған осындай бір нәзік болған деп қояйын енді мынау менің айтар жағы айттым ғой мен он жыл болып кетсе де ата мен әженің атағындамын деп бірақ мынау енді бүгінгі күні дүниеге әкеліп атсалысқан кісілер ал біздің отбасымызда осы мынау қазақылықты ұлттық нәрсенің барлығы сақталады жаңағы балауса әжеміз менің өзім нағашы әжем ұштап дегенде сол құрт майды ірімшікті кәдімгі қарынға жинап кәдімгі солай бұрын қалай болды соның барлығын тұтынған адамдар ұршығын еріп алашасын тоқып киізін басып осындай нәрселердің біз барлығын мұражайдағы нәрселердің барлығы бізде үйде күнделікті істеліп жататын соны көрдік мынау шынымен де шешеміз әлі күнге дейін сол ұршығын еріп иә тоқымасын тоқып қазір сол дүние немереге дейін жетіп жатыр жасаған дүниелер шүкір немере келіндердің өзіне дейін сол құрт майын ірімшігін дастарханда табыстап осының барлығы сол біздің үлкен әжелерімізден келген оны анам жалғастырып енді келіндер жалғастырып жатты осындай бір ұлттық дүниеде өмір сүріп жатыр біздің отбасы мұхаммедтің қайын жұрты деп қояйын рахмет бәрекелді анау абайдың әжесі зере шоқанның әжесі айғаным мұхтардың әжесі дінәсілдан бері қарай таратсақ кешегі мұқағалидің әжесі өзін мысықлы әжем деп атаған тиыннан берімен қарай сіздерге де жалғасқан осынау дәстүр осынау өнеге осынау тәрбие әбіш кекірбай кемеңгер әбіш әулие әбішінің айтатын сөзі бар еді бір әкенің бір ананың берген тәрбиесін жүз мектеп бере алмайды деген сірә сол сөз осынау даналық сөз дұрыс болса керек енді осындай өнегелі отбасынан көргенді ата анасынан ата әжесінен тәлім алған құлымшағы желбіреген бүлдіршін алғаш бастауыш мектебін қай мектептің табалдырығына аттады қандай ұстаздардан білім алды сол туралы да айтып отырсаңыз жақсы енді мына қазір биылғы жылы ахаңның 150 жылдығы аталып жатыр ғой енді юнеско бүкіл әлем кеше қайымның сөзі бар ғой енді алты алаштың ғана баласы білмейді барлық бүкіл ел біледі дегендей ахаңды сол мен қазір кейбіз ахаңды 1908 ахмет байтұрсынды 1988 жылдан бері танып біліп келе жатырмыз ғой күні бүгінге дейін осы парақтап өмірбаянын сонда бір кейін қарап отырсам ол кісі ақтөбе облысы батпақты деген жерде өзінің мұғалімдік қызметін бастаған деп жазады сол батпақты деген жерде мен бастауыш класста оқыдым ал біз сол кезде мысалы ал ахаңның ізі қалған немесе деген ешнәрсе жоқ біз білмейміз оны кейін әбден етек жеңіміз түзелгеннен кейін біліп жатырмыз сол жерде білім алдым одан кейін біз енді менің атам мен жаңа әкем мен әжем кенже баласының қолына көшетін болып арал жақтан елге жақындайтын шалқарға көшті сонда мен жоғары класты сол шалқарда аяқтадым 10-шы класты мынау менің сол апайларым мынау бірінші оң жақ мына көгілдір көйлекті апай тәрия смағұлова бұл қазақ тілі мен әдебиетінен берген менің мұғалімім жасы 85-те биыл міне қараңыз келесі ханшайым итеғұлова ол математик алгебрадан сабақ берген болатын ал бұл кісі қазір жасы 72-де міне биылғы жылы осындай бір жасқа толатын болғандықтан біздің отбасы әулетіміздің басы отағасы ақылдасып біз сол елге барып менің ата мен әжемнің басына барып құран оқытып сондағы ұстаздарыма тағзым етіп сөйтіп келген болатынбыз мынау сондағы сүннеттен үзінді ал енді
Сол көптен айта алмай жүрген сөздерімді айттым. Себебі мынау қазақ тілінің әдебиетінде біз әдістемеден сабақ берген уақытта апай баяғыда 7-ші класс айтқан болатын. Егер сен бастауыш пен баяндауыш дұрыс тапқандықтарыңызды тексергің келсе, екеуін тіркестіріп айтыңдар. Сол тіркескен кезде сөйлемдегі ой сақталса, онда сен бастауыш пен баяндауыш дұрыс тапқаның деп. Сол сөз менің өмір бойы ойымда қалып қойды. Кейін сабақ берген уақытта осы сөзді балаларға айтып әдістемеде қолданамын. Кейін әдістемелік оқулықтардан қарап отырсам, мысалы дәл осындай бір жаңағы ой ғылыми тұжырым жоқ. Соны айттым апайым, апайым, я мен солай деп айттым ба деп жатыр. Мен осы бір сөзі, ал бүкіл менің жаңағы қазіргі уақытта қазақ, қазір қазақ тілінен бір жақсы бір нәтиже көрсетіп білім беріп жүрсем, соның іргетасын қалаған менің осы сүйікті ұстазым. Ал өзі де мынандай сырлай айтқансың десе сөйлеп кеткен сол қалпында келіп өте әдемі сол қалпында тұр. Енді бүгін мына сурет түсірген уақытта кішкене қызылдырақ жүрген болар, өте әдемі шын мәнінде адам көз тойып қызға қарайсыз. 85-тегі адам мынадай тіп тік жүреді, тіп тік мен де тұрып отырайын. Екінші қаншайма апайым, мен қазірге дейін осы балаларымызды да алгебрадан, геометрдан, химиядан мен мысалы ешкімге біз берген жоқпыз дайындыққа. Өзіміз көмектестік, сонымен қалай көмектесуімен осы қаншайым апайдың берген білімі маған соншалықты көп көмегі болды. Ол кісі бізге сабақ берді және бізге факультетте сабақ жүргізетін, соған үнемі қалмай қатысатын едік. Мен бір жағынан математиканы да жақсы көрдім негізі. Сол ұстаздарыма шексіз алғысымды, әке мен әжемнің рухына тағзым етіп, сондай бір Меккеге барғандай болып келдім мен үшін. Отанымыздың әйгілі математигі Орынбек Жәутіковтің айтатын сөзі бар еді. Адам ұстазына өле-өлгенше өмірінің соңына дейін қарыздар деп, осындай ол ұстаздарына қарыз екенін білдіріп, шәкірттік парызын өтеп жатырған сізге де риясыз ризамыз. Енді осындай ұлағатты ұстаздардан тәлім алып, түлеу ұшып мектебіңізден анау арман қала сол кездегі барлығы армандаған Алматыға қарай қанат қақтыңыз. Жоғарғы білім алуға талаптандыңыз. Бағыңызға орай жоғары оқуға түсіп, ұлттық университеттің студенті атандыңыз. Зинолла Қабдоловқа абыз, аңыз, ұстаздардан, ұлы ұстаздардан тәлім алып, шәкірті болдыңыз, шарапатына бөлендіңіз. Бақытты шығарсыз шәкірт есеуінде. Мынау тағы сурет айтып жіберейін, мынау біздің бір мектепте біз 5 класс сынып бітіргенбіз. Сонда сол бір жылы оқуға түскен жаңа Ыдырыс Үргенішбаев, Совет одағының батыры Ыдырыс Үргенішбаев атындағы мектептің 1979 жылғы түлектері Алматыдағы студенттер мынау. Өзіміз класстастар болып түскенбіз. Қазгуде, Нарқозда сол уақытта үлкен-үлкен оқу орындарында оқыды класстастар. Жақсы, енді бір күні әжем сол өте бір қажырлы сондай адамдың көріп келдіңдер бар сияқты. Бір күн үлкен бір қонаққа барып келіпкен дейді, мен сені Бұқарда оқытам, араб тіліне оқисың дейді маған. Әй да жоқ, шай да жоқ, қонақтан келіп, кешкіріп. Ай, иә деп біз ол кезде неге оқимын, бұл қандай оқу деп айтып талдау жоқ. Не солай деп айтты, бірақ сол өкінішке орай мен әжем сол менің 10-шы класс бітіретін жылы тез арада бір сырқаттанып та сол өмірден сәуір айында өмірден өтіп кетті. Бірақ әкеме тапсырды. Әкем жаңа шақыртқан болатын үлкен баласы. Ал осы балаға мен кеселдік келтірмейін, осы бала оқитын болсын деп. Сол қазақ тілі мен әдебиеті деп таңдап барғанда бүйтіп қарасақ, сол араб тілі деген жазу тұр екен. Содан сол әжемнің айтқан сөзі сол сарт етті ойға. Ол кісілер сол бір күнде естіген ғой. Содан бірден ойланбастан сол араб бөліміне мен тапсырдым құжатты. Сөйтіп аман есен өттік. Өзің айтқандай жаңағыдай ұлы ұстаздардың сол алдынан өттік. Қазір Ысқан Сәлімқызы отыр міне, сол кісінің алдынан дәріс алған, солардың барлығының алдынан дәріс алған. Сонда Сәлімқызы қатты кісіге сабақ берді, сонда айтатын еді, сіздер білесіздер ма, мынау қара шаңырақта Оксфорд университетінде білім ала алмайтын қара шаңырақта оқып жатырсыздар сіздер деген уақытта біз сол отырған 75 адам, үш топ отырамыз, сол 70-ге жақын отыратын болуымыз керек, ол кісі сабақ жібермейді ешкімге. Сонда қанаттарым қолымдан ұшып кететініне бастады. Мен осы әңгімені айттым балаларыма. Қанаттарым қолымдан кететін едік. Бір уақытта жайлап жайлап түсетін едік. Сонан кейін үйге
бөлмемізге сұраймыз ғой. Қандай әсер? Шынымен де бәріміз жаңағыдай әсер деп отыр екенбіз. Сантол бізді бір ауыз сөзімен көкке көтереді екен. Соны білетін екен, шынымен де біз өте мықты оқу орнында екенбіз. Мықты жерде білім алып жатырмыз деп сондай бізді бір қанаттандырып қоятын. Ол кісі яғни сөзден сәуле іздеген бір ғажап ғалым, әдебиетші, ғажап адам, адам ғой енді ғажап адам болды. Ешкімге бір көңіліне қиял түсірмеген, тек қана мақтап, марапаттап осылай көкке көтеріп, сөйтіп барып шалдым. Қарапайым шәкірттің де шалдым солай ойлататын. Ғажайып бір адам болды шындығында. Аңыз адам болды ол кісі, өмір сүрген бір дәуірде деген. Әдебиетшілер үшін біздің осы қазақ идеялы руханият үшін соншалықты үлес қосты. Ғажап адам болды. Бірде ол кісі осы Матчан ағай кабинет ашып, өзінің атында кабинет болып кетті. Соған келген уақытта біз Қабдол Зинол ағай келді. Сол кезде Арша Гүл деген оңдағанына Исқаның сәлем қызы бар. Сол жақындағымыз келеді ұстазымызға. Жақындай алмаймыз бір түрлі. Қымсынамыз жаңағыдай. Ол кісі бір уақытта шығай алмай кетті. Үшеуміз де батып қасына. Бәсе сендер екесіңдер ғой деп осы әкеміз сияқты құшағын кең жайған кезде біз кәдімгідей бала болып кеттік қой. Бір ауыз сөзі бір адамға соншалықты жүрегінің түбіне жетіп барады ғой. Осындай бір ғажап адам болды. Ұстаз болды. Екінші Рахманқұл Бердібай бізге сабақ берді. Ол кісі бір түрлі Абайды елестететін. Осындай бір күздің күнінде жеңіл пальтосын былай иығына жамылып алып ал керемет дауысы күмбірлеген өзі бір сондай келбетті адам күмбірлеп тұрып сабақ береді кәдімгі жайлап бір уақытта бар бұлақ сияқты бір ұлғаят дауысы кәдімгі құлағыңа санаңа жетпесіне қоймай жеткізіп түсіндіреді сол кісі анау мұхтар әуезовтің мұражай үйінде халық университетін ұйымдастырды соған мен әрбір сенбі күні сабақ болады ал осы сенбідегі сабақта ешбір жерде оқылмайтын жаңағы дәріс оқылады онда түрлі өнер адамдары барлық осы қалы қазақ руханиятына керек ау деген дүниені сол уақыт іздестірген ғой сол кейін шықты ғой 500-ге жуық дәріс өткізген екен ақысыз пұлсыз және бір жыл қатысқан адамға куәлік берілетін сол бір кез барғанымда сол төлеген момбековті мен шертпегенің шебері деп жүрміз ғой сол төлеген момбековті сол алғаш таныстырып өткен яғни аттатылып айдап ән салып жүрген қарапайым адам болған ғой енді соны алматыға келіп халық университетіне әкеліп халықпен табыстырып бүкіл редакцияларға барып мынадай адам бар шертпеген шебер момбеков деген бар деп бүкіл журналистердің бәрі жапа тармағай жазып қазір бүкіл ел осы кісіні біледі соны елге таныстырған сол рахманқұл бердібай ағай болды иә мен де сол кісінің ізімен ұяда не көрсеңіз соны ілерсің дейтіндей сол мен де ойландым неге деп бір уақытта бір енді кішкене тап кемелденбегенмен әйтеуір жан жағына ойланған уақытта сол бір зерде деген менде клуб ашып ең басты мақсаты осы рахманқұл ағайдың жаңағы университет ұстанған ұстанымын мен де ұстанып жүрмін келемін міне әбсаттар дені сау деп енді ұстаздар өте көп шегі жоқ деп ал әбсаттар дені сау деп маған алғашқы арабтың әрпін танытқан адам иә бірде мен 11 жылдан кейін сол университетке барғанымда сол кісінің кабинетіне барамын деп тағы да біз баяғы шәкірт кішкентай сияқты болып жүрексініп жүрсем бір күні ол кісі мен түсіп жатсам үшінші қабатта ол кісі көтеріп жатыр екен сасып қалып сәлеметсіз бе десем қырымжанбысың деді ғой маған сосын айтады қайдасың дейді мен айтамын оралданмын өзің де ақтөбеден едің ғой дейді сонда біздің сол оқытушыларымыздың сондай жады 11 жылдан кейін атыңды атап ол сен қай жақтан екендігін білу сол жақ жерге кетіп қысылдым сондай есіне сақтаған адамның барып кабинетіне барып тұрып кірмегеніне ол кісі өкінішке орай өмірден өтіп кетті енді міне осындай ұстаздар көп енді айтсақ рахмет бұл залға жете алғандарға қазақ қара сөзін қадірін білетін салмағын сезінетін қазақ кемел әдебиетінің ұстаздары ардагер ұстаздары қазір ұстаздары және келешек ұстаздары отыр сондықтан да сіздің мына айтылып жатқан өнеге нәтижелеріңіз көргеніңіз біз үшін өнеге біз үшін үлгі деп білеміз енді сіздің осынау студенттік шақтарыңызда балшырын студенттік шақтарыңызда жан сырын бөліскен курстасыңыз дос құрбыңыз қазіргі қазақ техникалық университетінің профессоры педагогика ғылымдарының докторы дәулетбекова жанат тұрдыбекқызы сізге
ізгі лебізін бүйіне құттықтау арқылы жолдаған болатын. Әңгімет соларына сабалдайын. Армысыздар, құрметті әлеумет. Мынау Батыс Қазақстан аймағында қасиетті білім шаңырағы Досмұхамедов атындағы жоғары педагогикалық колледждің ұжымы ұйымдастырып жатқан бүгінгі той шындығында да ғылымның тойы, білімнің тойы деп аталып лайық. Осы орда шын мәнінде барының бағасын білетін, қолда бар алтынды ардақтай алатын бір іргелі ұжым екенін танып отырғандаймыз. Оған өзінің қара шаңырағында ширек ғасырға жуық еңбек еткен аяулы ұстаз, педагог, зерттеуші, көптеген еңбектердің авторы біздің аяулы курстас досымыз Қырымжан Жақыпованың жаңа бір әдемі мерейтойын ел болып тойлап жатқандарыңыз дәлелдейді деп ойлаймын. Сондықтан тойларыңыз тойға болсын. Қырымжан мен біз сонау 80 жылдардың басында мынау қасиетті Алматының төрінде қазіргі әл-фараби атындағы қазақ ұлттық университеті, ол кезде Киров атындағы қазақ мемлекеттік университеті деп аталатын сол университеттің филология факультетінде таныстық. 79 жылы Қазақстанның әр аймағынан келген бозбалалар мен бойжеткендер сол тағдыр тоқайластырып осы ұлы ордада ұлы адамдардан білім алу бақытына ие болдық. Біз курста 75 студент болдық, оның 50 қазақ тілі мен әдебиеті мамандығында, 25-і араб тілі мамандығында оқыды. Қырымжан сол алғаш факультет болып құрылған араб тілі тобында оқыды. Біздің шын мәнінде бір бірімізді тануымыз, бір бірімізді түсінуіміз сол студенттік ортада қалыптасты. Сол кездің өзінде Қырымжан өзінің жанақтылығымен, әрбір істің мәніне бойлай білетін терең эрудициясымен, жалпы үлкен жауапкершілігімен өзі дараланып жүретін. Сол қасиет, сол қабілет қазір қарап отырсам, арада 40 жылға жуық уақыт өткен кезде Қырымжанның жеткен жетістіктерін, осындай жетістікке жетуінің нақты бір іргетасы болды деп айта алады екенбіз. Ал енді кеше ғана КазГУ қалашығында қыз жігіт болып қол ұстасып жүрген Қырымжан мен Мұхаммедтің бүгінде сол батыс жерінде, батыс аймағында қатарласып, қанаттасып жас ұрпақты тәрбиелеуге сіңіріп жүрген еңбегі лайым баянды болсын. Бақыт тілеймін, жақсылық тілеймін. Енді біздің де отағасымыз Қырымжанның курстасы, бәріміз бірге оқығанымыз Қайрат Раев деген кісі. Сол кісі осы мерейтойды естігеннен кейін өзі басқаратын мынау ғылым және білім интеграциясы деген институттың атынан мынадай бір мақтау қағазын жолдап отыр. Оның мәтінін сол көз үстінде көрсетеді деп ойлаймын. Сонымен бірге ол кісінің қалам ұстап кішкене өлеңдер ретінде өнері бар. Сондықтан да екеуміздің атымыздан мынадай бір құттықтау өлеңді жолдаған екен, маған аманаттады. Сондықтан өздеріңізге осыны оқып беруді жөн санап отырмын. Аяулы досымыз Қырымжан Үмбетірқызының мерейтойына жыр шашу. Лағылдай жүзің бар аяулы, әсемсің, сұлусың, әдемі, бақытың бағың бар баянды, бекзатсың, бай ішкі әлемі, асыл сөз ұстанған ұстассың, тағылым бесігін тербеген, тәрбиен тағылым қайнары, жол сілтеп қияғы сермеген. Серігі мұхандай серің, тірегі үлкен бар әулеттің, ықылас махаббат тұрағың, әулетсің, ғұмыры сәулетті, шәкіртте, немерең, балаңда, еді бастарын ана деп, қызықтар ұрпағың саяңда, ылайын, кешкейсің ғұмыр көп. Адамсың, тәңірін қолдаған, маңына жұмақпақ орнаған, зергерем сөз бойым сондаған, ырза бол, тілекке жолдаған,
курста достарым кайра турайып жанат Төлөкбекова 21-42-2022 Енді қазіргі кезде біздер жиі қолданатын, көп қолданатын қанат сөз бар ғой. Адам өмірде екі дүниені таңдаудан қателеспеу керек. Бірі жар таңдаудан, екіншісі мамандық таңдаудан деп. Енді мамандық таңдауға келгенде, сіз мамандық таңдаудың жаңын нақты көлі өзіңіз таңдаған мамандықтың бейігі мәқындырған тұлға келіңізді білеміз. Ал енді жар таңдауға келгенде де, сіз жолы болған жансыз деп ойлаймыз. Жаңа өзіңіздің курстасыңыз, құрбыңыз айтқандай, қол ұстасқан қос ұстас деген тіркес, кейде маған осы сіздерге қатысты, сіздерге қаратып айтылғандай сезіледі. Тағдыр Мұхаммед аға екеуіңізді қалай таныстырып, қалай табыстырды. Енді бұл сіздер үшін сыр қымбат болғанмен біздер үшін жұр жұмбақ, сондықтан да бұны да біле отырсақ деген ниетіміз бар. Алғашқы сөз айтқан адам айту керек тұр ғой негізі. Біз енді қазір студенттер енді түрлі кештерге барады ғой, бізде де сол кештер туған күндер болатын. Сол туған менің курстас Шарбан деген курстасымның туған күні болды. Сол туған күнде оның кластасы Мақсат деген атақты Аңырақай Шайқасының қазіргі авторы сол Шарбанның класстас еді. Сол Мақсаттың класс группаласы біздің үйдегі отағасы екен. Сол Мақсат өзінің класстасымен таныстыруға алып келген ғой енді. Менің керемет класстасым бар. Ал Шарбан деген қазгуде оқи, сондай деп алып келіп тұрғанда кештен бұл кісінің көзі маған түсіп кеткен. Сөйтіп, иә. Таныстық, сонан кейін бұл кісі іздеп келетін болған. Мен кітапханаға кетіп қалам ба, әлде баспалай ма, бірнеше айлар бойы кездесе алмағанбыз деп көрміз. Содан күдер үзіп, енді маған Шарбан айтады, сен неге отырмайсың? Мұхаммед келіп кетті, енді келсін істейін. Кел, ол тағы келеді, неге отырмайсың сен деп маған ұрсат. Сөйтіп жүргенде екеуміз кейін сол вокзалда мен досым мен Жамбылға барайын деп билет алуға барсақ, бұл кісі өзінің інісін армиядан келіп бар, келіп соны билет алуға вокзалға барып жүрген. Сонда кездесіп, содан біздің достығымыз ұласып кетті. Сөйтіп дос болды. Вокзалды жақсы көреміз біздер. Бізді табыстырған вокзал. Қайта. Енді сол біз енді бұл кезде енді бір киноға барамыз. Әсіресе бұл кісі мені сурет көрмесінен өте көп апаратын еді. Мен қазір енді сосын бір жағынан бұл кісіні сол бір біз ыңғайымыз тапқан сияқтымыз. Мен сол суретшілер туралы, суреттер туралы, суретшілердің өмірі туралы, мүсіншілер туралы қарай бастадым, біле бастадым. Мысалы Қастеевтің қазіргі уақытта мен мысалы Алматыға, Астанаға барғанда сол міндетті түрде барып керемет бұрынғы Алматыдан көрмеген картиналарын көреп, мысалы Қастеевтің автоклуб деген бір суреті бар екен. Қазір бүгін салынған сияқты ғой дүние деген. Қазіргі түс барлығы, сол түс дегеннің барлығы, орналастыру дегеннің нәрсенің барлығын осы маған үйретті. Мен қазір бір кісідей суретті істей аламын, суретшілерді, суретті талдай алатын дәрежеге жеттім. Сен өзің ұмтылдым ол кісінің жаңағыдай мүддесімен мамандығымен бар хабардар болғым келді. Сол қыздарыма да айтып отырамын. Енді Мұхаммед Сұлтанғали ұлым менің араб тілін оқығандықтан ол төте жазуды үйреніп алды. Арабша жазатын болды. Яғни осылайша біз енді үйлесім тауып үндесіп ғұмыр кешіп келе жатырмыз ғой. Сол қыздарыма да айтамын, кейбір уақытта куратор болған уақыт, ал қыздарым жолдасым немен айналысатын, нені біледі екен, сен де соны меңгер, үйрен, қара, ізден, сонда сендердің әңгімелерің таусылмайды деген сияқты дүниелерді кейбірде айтып қоямыз.
Kıbrın bayı dağıtın adamlar bizim altımızda odur, ölgü de bilemiz. Şimdi sizden istin gittin mi, bizden istin gittin çoktur. Şiyemde çıra oytakşı o sengimelerde, ikinci kursda oku jürgende bizden sizlerge kızlarına qaratıp sizde aytkan oladınız. Muhtar Şahan'tın jarımau, ''Ensiz ömür sendime, en düzelse düzeyimiz koy mende'' de. Jubaylar var, ''Engimesi tausılgan, al mahabat tausılmaydın engime'' deyip. Bugün de bizlerden çok köp degen jubaylarımızın jarıspay jürgenine, jubaylarımızın jarıspay ajırasıp jatırgan olsa, engimenin tausılığı, mämelenin bitkendiğinin bir belgisi bolardı, oylaymız. Eğer bir-birin bayıtı odıratın olsa, yerli sayıtlar, osınday ziyalılık dengeyge şahmet degen oylamız. Tağı da bir kolda tuşum Yine abay, istiyormuşsa siz almışka yengek rolunuzda Şalgay ağıldarda bir yedi mekeninden muhalim olup bastağın ekensiz. Kendinden hazırgı öngörümüzdeki mağınday altı Joğar Oğurdarının bir Mahabet Ödem Sulatındağı Batıs Kazakstan Üniversitetine elip şubusqa ornalastınız. Mäşhur Jusuf aytkanday, dünyadegi eng bay til bul Sıyır degen bir ғана сөздің 84 баламасы бар, бұл араб тілді қазақ тілін бұлай оятырып, осынау бай тілі араб тіліне сабақ бердіңіз. Сол кезде Ғабдрахим Әбілхан, отар алып бүркі, Мәтшен Тілеужан тұсында ұлы ұстаздардың көзін көрдіңіз, ісіне ердіңіз, бірге қызмет істедіңіз. Сіздің бір бай өмір баяныңыздағы осы бір кезеңде де еске бір түсіріп өтсеңіз. Oku bitirgenden kiyin biz atanamızın kredi boyunca sol Şanqalı jerine kardık, Karmanıkkı degen jerde kizmet ettik 3 jılday. Sonan kiyin osı Pushkin atındağı institutqa gelip ornalastık koyduk. Sonda men onu kelip tursam, Ысқан Сәлім қызы тұр екен міне. Менің алдымда оқыған біздің алдыңғы курс студент, екеуміз бір күні bir saatte sol üniversitede oktuşsu kabuldandık. Yani kazandı. Bunun aparatında dese kazandı. Dostum, akılsım. İskan'ın sayın kızı günü bir günü sol bir ışıp üniversiteye oranlaştık. Ya sonunda biz İskan'ın sayın kızı ökümüz Ağzıya Adlı kızı bağırlamız, sol jıla alınan bulatımız. Ağzıya Adlı kızı kafedrağa kralınay, kalitorda yürüp biz ökümüz сол профессорлар мен кандидаттар мен қатарласып екеуміз отырып аламыз. Ағзия сөйтсек, Ағзия деп, сен неге кірмейсің, отырмайсың десек, ой, ыңғайсызданамын, кешірім менің ұстаздарым ғой дейді де қатарына отыруға. Ал біз екеуміз енді олардың алдын көрмегендіктен екеуміз еркін, батыл қатарласып отырамыз. Дегенмен біз барлық әдепті сақтадық. Сол Мәтжан Мақсымұлының мынау бізден шыққан қара шаңырақтағы алғашқы профессордың үшеуміз де қарындасы болды. Ардақты қарындасым, қарындастарымның ішіндегі ең таңдаулыларының алғашқы халық тағылымы деген кітап шыққан уақытта қарындастарымның ішіндегі ең таңдаулыларының бірі деп екі үшеуімізге үш түрлі осындай бір сөздер жазып берді. Сол біз сол сөз біздің бүкіл өмірімізге берілген кәдімгі баға сияқты көреміз. Ағайдың бір ауыз сөзі сөйтіп қолтаңбасымен жазып берген. Ол кезде баспахана жоқ, чапай баспаханасынан шыққан болатын қалыптарды. Сонан кейін ол үлкейіп шығатын уақытта ана айтады, сен осы ғой араб тілінің маманысың. Осы қазір жұрттың бәрі педагогика деп жүр. Ол педагогика біздің қазақтың тағылым деген сөз бар емес пе, сен сол ізде деп. Содан кейін араб тілінде білейін оны деп іздеп, ол мынадай педагогика деген сөз деп, осындай деген тағы мағыналары бар деп бетіне дейін көрсетеді дейді маған деп. Сол Арабтың, арабский русский словарында мынандай бетінде ол тавлем деген сөз педагогика деген бәрін бәрі біледі, солай деп атауымыз керек деп сол ағайдың үлкен бір жұмысына сәл де болса бір сөз болса да анықтап бергенімді мен үлкен бір өзіме құрмет тұтамын. Сөйтіп ағайдың біз шәкірті сияқты алдын көрдік. Әбілханов ағай, Әбдірахим ағай екі баста бір ғажап қаныш сартбаев сияқты мысалы елестететінік ағайды біздер деген өте бір ғажап адам болды. Енді өзіңе де бір кездері хабарға ағайдың 90 жылдығына байланысты хабарға түскен уақытында біраз нәрсені айтқан болатынмын. Яғни ағай осы әркімнің қолында кететін дүниенің барлығын жинақтап жергілікті бұйымдардың барлығын жидашылығы әсіресе жергілікті бұйымдар бойынша жинақтап бергендігі туралы айттым. Мынау біздің Астанаға баратын болсақ
ұлттық мұражай бар ғой, сонда Батыс Қазақстаннан деп жазып қояды астына. Соны ойлайсын, ол жинақтаушы сол Мәтжан Мақсұмұлы Тілеужан қой. Мен бір рет сұрадым музей қызметкерлерін, мына Батыс Қазақстаннан деп тұр, сонда кім десем, білмей жаңа ұйықтаған көтереді. Ал шын мәнінде ағай көптеген дүниені ешқандай өзі пайдаланып емес, соны барлық нәрсені ұлттың игілігі үшін өте жанкештілікпен жинаған ғой, өте қиындықпен жинаған. Енді қазір сол енді ұрпақтың игілігіне арналып отыр, ұлттық мұражайда тұр, бір қатары Алматыда тұр. Міне осындай отырар ағай бізді кафедра меңгерушісі болды, сонда бізді осы үзіліс кезінде әңгімесін айтып, өте келгелі әңгімелерін айтып осы. Қазір кеп ағай салсы тоқтай тұрып қазір аяқтап тастайын. Қарындасым дейтін екен, мысалы осы елге келімін ғой, сонда ол кісі өмірі маған солай деп айтып тұрған жоқ. Қарындас әрқайсымызды кафедраға жаңа бір оқытушы қосылған уақытта үйіне шақырып, төріне шақырып, құрмет етіп таныстырып, осылай үлкен бір ортаға еніп кетуімізге әрқайсының әртүрлі үлестері болды. Осы бір осындай бір қазір отырсақ осы бір жерде, солардан алған барлық қадір қасиеттер, солардан алған бір қасиеттер. Ағайдың тағы бір айта кететіні, Мәтжан ағайдың келіндеріне мынау бала дүниеге келген уақытта ағай бір сыйлық сыйлайды екен, жақсы бір әрбір немересіне келген сайын келіндеріне құрметтеп, сол бір есімде қалды да. Қазір енді жалғыз келініміз бар, сол жалғыз келініміз әрбір немере дүниеге келген сайын біз де сол әулетімізбен ол кісіге сыйлық тартып өтеміз. Ағайдың айтпай кету керек, ағай бір жылдары мынау Мароккоға баратын болды жаңағы керемет әшекей фильмдармен. Сол айтамын ағайға, ағай мен сізге араб тілін үйретейін, қой астрономикум деп айтамын, сол жарайды дейді. Білесіздер ғой, қолым бүйтіп. Сосын кетті, сосын айтамын ағайға, мен әкем жақ, ағай маған құран әкеліп беріңіз. Қазіргіде құран кез келген дүңгіршекте сатылмайды, кез келген үйде тұрмайды құран. Сол қол жетпей жүрген, ағай маған құран әкеліп беріңіз деп қоямын ғой. Сол бір күн келіп, иә, саған құран алып келдім дейді. Дейді да оны бір әспетте білмейді. Керемет, сонда мен қазір қызыл үйде құран бар, сол ағай әкеліп берді. Сосын айтады, иә, келгеннен кейін сен дұрыс айтқан екенсің, мен сол астрономдармен бара алмадым, сол тілді үйренуім керек еді деп ұтылар өзінің жаңағыдай жеңілген жерінде мойындайтын сондай ұлы адам еді. Рахмет. Ортағалы бүркіт ағамыздың өзі тағдыр өзі таңдап алар әрісін, өмір өзі таңдап алар ұлысын. Өмірімді аямай-ақ арладым қазағымның қасиетті тілі үшін деп, қазақтың қасиетті тілі үшін осынау тағдырын аямай тағдырына арнаған өмірін құрбан қылған осындай ұлы ұстаздарға мұнда бір тағзым дейміз. Енді осынау бір әдемі әңгімені өнегелі әрмен қарай тағы да естігіміз келіп отыр. Қазір біздің ортамызға құрметті қонақтарымыз, сіздің әріптес дос құрбыларыңыз, жаңағы айтқан Арсланова апай Сәлімқызы келіп отыр, Нұрғаным апай Ақмайқызы келіп отыр, және Алматы қаласына қоныс аударғандықтан Ақзия әділқызы жолдың алыстығынан келе алмағандықтан көңілдің жақындығынан өзінің лебізін, құттықтауын бейне үндеу арқылы жолдап отыр, оны да тыңдаймыз. Алдымен сөзді Арсланова апай Сәлімқызына берейік. Қош келдіңіз. Енді Қымжан екеуміз табыстырған қазақтың ол кездегі жалғыз университет болды ол кезде. Қазіргідей әр қалада бір университет болған жоқ. ХАЗГУ деп аталатын жалғыз университет болды. Ол университетте мынау конкурс деген бір орынға 15 адамнан конкурс болатын. Содан өтіп студент атану деген сонымен шын мәнісінде де бір бақытқа ие болу деген сөз бар. Соған екеуміздің де бұйрымыз болып, екеуміздің де сол оқу орнында оқып, жаңағы өздеріңіз естіп отырған ғұламалардың алдынан дәріс алып, мынау бүгінгі күнде біздің жеткен жетістігіміз болатын болса, бір мынау тіліміз үшін, жастарымыз үшін, еліміз үшін еткен еңбегіміз еленетін болса, сол кісілердің арқасы деп білеміз. Енді ол көп адамға бұйыра бермейтін бағыт. Сондықтан мына екеуміз сол оқу орнын бітірдік. ХАЗГУ деген қалашық сол кезде біз оқып жүрген кезде салынып бітті. Мұхаммед сол жерде келе қалған ғой, енді қол ұстасып жүруге. Осы мынау педагогикалық университетте еңбек еткен жылдарымыз, біздің ғылыми потенциалымыздың мынау студенттердің аузында лекция оқу шеберлігінің қалыптасуының өзі,
мамандар даярлығымен айналысу, ғылыммен айналысу деген сияқты үлкен бір тәжірибелік мектептен өттік екеуміз де. Қырымжан кейін колледжге кетті, педагогикалық колледжге. Сөйтіп, қалған өмірімізді осы бірге өткізіп келе жатырмыз. Барлық қуанышымызда да, қайғымызда да деген сияқты осы үйдің ортасының бүкіл өткен этаптарының барлығы да біздің көз алдымызда өтіп жатыр дейміз да. Мына құрбымыздың осындай үлкен жетістікке жеткеніне, ал бүкіл еңбегінің еленіп жатырғанына, естіп жатамыз қандай оқытушы екендігіне, әсіресе жаңа өздеріңіз естіп отырсыздар, үлкен жады керемет мықты, естігенін көргенін ұмытпайды. Бір кезде бірдеңе ойланбай айтып қалсам, ол сен сүйдің қой деп айтып отырады бәлен жылдан кейін. Көші мен айттым ба сонды деп біз болмаймыз ғой енді, жоқ сен айттым деп бізге дәлел. Ал енді ондай жады болу, өзінің алған білімін көкірегіне тоқи білуі, оны електен өткізу, ол енді мынау аналитикалық ойлау қабілетінің мықтылығын білдіреді. Енді кейде ойлаймын, осы Қырымжан ғылымға кеткен уақытта мықты ғалым шығар еді деп. Өйткені сен дәл мұндай саралап, дәл мұндай бір екшеп, өзіңдікі қорытынды жасау деген ғылымда жүргендердің өзінде де сирек, ғылымда жүргендердің өзінде де сирек кездесетін қасиет. Осы қасиет осы біздің ұрымызда бар қасиет. Қызығамыз кейде. Мынау енді ғылым жолына түспей осы көбіне оқытушылық жолмен кетіп қалды. Бұл енді түрлі жағдайларға байланысты дейміз. Сондықтан бұл енді кез келген кандидаттан артық білімді өзінің саласын жақсы меңгерген ұстаз екендігін өздерің көрушісі әріптестер де жақсы біледі да. Сонымен қатар барлығы да сабақтасып қой, тақыр жерінен ештеңе шықпайды, жаңа бүкіл өмірбаяны естіп отырсыздар ғой да. Қырымжанның қазақи тәрбиені бойына сіңірген қасиеті анау әжесінен екі сөзінің бірінде әлі кезге дейін әжесін айтып, еді сол әжем бұл қалай деп шешім қабылдар еді осы жерде мені істеп жатырғаны дұрыс па бұрыс па деп әжесіне айтып отырамын мысалы үшін. Ұмытпайды еш уақытта да. Біздің немерелеріміз сөйтіп айтып отырса арман жоқ па ана жақта жатсақ та да. Сондықтан әжеңнің де аруағы риза шығар деп ойлаймын. Сондықтан мынау тәрбие, сіңірген тәрбие, ол тәрбиені мынау жастарға беруі, жастарды сол бағытқа тәрбиелеу, тек оқытып қана қоймай, сабақ беріп қана қоятын оқытушылар бар ғой енді бізде. Тек оқытып қана қоймай, әрбір сабағының өзінде әр нәрсенің ретін тауып, қалай болғанда да балалардың бойына жақсы қасиеттерді, адамгершілік қасиеттерді, имани қасиеттерді сіңіруге еңбек етіп келе жатырғандығы қуантады. Жастар сіздер үлкен, мына студенттер сіздер үшін үлкен бақыт. Дәл осындай оқытушыдан күнде дәріс алып, күнде қасында жүріп, сөзін тыңдап, өмірін үлгі етіп жүргендеріңіздің өзі үлкен бақыт деп ойлаймын. Сендер үшін сендерге үлкен жолдамы болды деп ойлаңыздар. Колледждің бренді деп айтатын көрінеді ғой. Колледждің бренді міне осы отырған оқытушы апайлары, мына көз алдарында отырған апайларымыз. Міне бүгін барлығыда анау бір имандылық атасы болда болған ғой, соны енді сақтап қалған ғой. Бұрынғының бір имануи білімін, солардың бір философиясын меңгеріп сол берілген, ол да сирек қасиет, ол да кез келген отбасында бола бермейді да. Папасы, әкесі, ағамыз көре қалдық, қонақта бірге болдық, дастархандас болдық, өте бір азамат адам еді. Азамат, ел басқарған, ол кезде кеңес үкіметі кезінде шаруашылықтарды басқарған, отбасын қалай басқарды, қалай ұйымдастырды, балаларына қандай тәрбие берді, қандай жолға сілтеді, оның барлығын көріп отырмыз. Отбасындағы барлық балалар осы әкесінің алған тәрбиесін әрі қарай жалғастырып жатыр. Оның барлығы да бір сабақтастық. Оның барлығында тектен тек келе қоймайтын дүние, қанша сен ондай боламын деп тұрсаң да бола алмайсың дегендей. Енді мына отбасы мұқаң шынынан да мұқаңа дейтін адам жетпейді біздің. Қолынан бәрі келеді, бүкіл өмірінің өзі еңбектен тұрады. Жұмыстан кейін келіп бір сағат диванда жатқанын көрген жоқпыз, мына 40 жыл бірге жүрміз ғой. Жұмыстан келе сала екінші жұмысына кірісіп кетеді. Сондықтан мұндай адамда өте бір сирек кездесетін сері жігіт тауып алды біздің құрбымыз дейміз. Осылай екеуі бақытты өмір сүріп, міне бүгін немерелерінің алдында екі бір көзінің арымен қарасып, бір көзінен бір баласы бар. Олардың бәрі де өздерінің өмірден жолын тауып еңбек етіп жатыр, ел қатарлы азаматтар. Енді мұндай отбасынан өскен адам басқаша болуы мүмкін емес дейміз. Айтатын әңгіме көп. Осындай
Kurumuzga maqtanamız, maqtan etmemiz. Ömürden jol bolay bersin deyimiz. Әле де бірге осы ма білім беру саласында ұзақ уақыт еңбек етуге жатсын дейміз. Аман болыңыздар, жұрттарыңыз жазылмасын. Келесі сөзді Қырымжан апайдың дос құрбысы Нұрман апай Ақмайқызы келіп қатысып отыр. Сол кісіге береміз. Ендеше, Алматы қаласынан арнайы Ағзи апай Әділқызы бейне құттықтау жіберген, соған назар аударайын. Сәлем әтсіздер ма. Ұстазын ұлыптап, әркесін дәріптеп жатқан, білім ордасының ұжымы мен шәкірттеріне ризашылығымды білдіремін. Ардақты да асыл досым Қырымжан Үмбетқызы. Келген мерей жасың құтты болсын. Білімнің қара шаңырағы атанған Қазгуге академиктер Зинолла Қабдолов, Тұрсынбек Кәкішев, филология ғылымдарының докторлары, профессорлары, Қанғали Сүйіншәйіп, Әбсәттар Дербісәлін, Мархабат Томанов сынды ұлық ұстаздардан дәріс алған өзінде 60 жасының саналы 38 жылын жасыр бақты білім нәрмен сусындатып, ұлттық рухта тәрбиелеуге арнады. Жоғарғы оқу орнында 15 жылдай еңбек етіп, кейін Жағанша Досмағанбетов атындағы педагогикалық колледжге ауыстым. Бұл оқу орнында да абыройлы еңбек етіп келесің. Сен жазған әдістемелік оқу құралдары мен бағдарламалар, өткізген ашық дәрістер мен практикалық сабақтар, Жайықтың ақшағаласы атанған Ақштап Бақтерева мен Жайықтың ақсамалы атанған Ақмаржа Таубаева атындағы дәрісханалардың ашылуы, қаланың зиялы тұлғаларымен өткен кездесулер, әр түрлі тақырыптағы тәрбие сағаттары сенің білімді де білікті маман, шебер ұстаз екеніңді дәлелдесе керек. Дияның барометрісі. Олай болса, немере жиендердің ортасында мұқан екеуміз мәуелі бәйтерекке айналып, ұзақ ғұмыр жасаңыздар. Ақын сазгерлер, жүрегі, тілегі бір адамдар, қосылса қосақ қолдай, шіркін өмір қандай ғажап деп жырлағандай, өмір дәриясындағы жұрттасқан өмірлеріңіз мәнді де сәнді болсын. Мен сенмен мақтанамын, асыл досым, тойың тойғыласын. Енді мұна шараға келіп отырып, бүкіл жастық шағымыз, мұнау 80 жылдан бері қарай келе жатқан көз алдымыздан өтіп жатыр. Ал құрбымыз досым Қырымжан, бүгінгі жеткен жасым құтты болсын. Енді Қырымжанды айтып кететін болса, біздер 86-тан бастап отбасылық доспыз, мынау балаларымыз, қазіргі немерелеріміз, жиендеріміз бәрі бірге өсіп, әлі күнге шейін біздің достығымызды балаларымыз жалғастырып, солардың қызығына тоймай жүрген жанұялардың біріміз. Енді жаңадан бері айтқан жақсы сөздердің бәріне қосыла отырып, мұқаң екеуі бір біріне сай, бір бірін толықтырып отырады, бірінің кемшілігін бір білдіртпей жауып отырады деп айтқым келеді. Бұндай отбасылар жаңаның айтып кеткендей өте аз, себебі олар бір бірін түсіне білген, бір біріне серік бола білген жандар. Енді мұқаңның өзі деген бәленбай отбасының үлкені болып, өзінің ағайын тумасының ортасында үлкені болса, Қырымжан да сол өз отбасының үлкені. Екеуі
осы Жаңғалаға келіп мектепке мұғалім болып бастағаннан бері қарай Қалабеті Орал педагогика институтында бірге жұмыс істеп көрші тұрып жатақханада өміріміз өте тамаша күндеріміз бірге өтті. Енді айта берсек көп кешке мен мақтан саған айтамын, ғұмыр жасың ұзақ болсын, деніңіз сау болсын, жан жағың аман болсын. Мынау шәкірттерің сені жаңағы өзің ұстаздарыңды қалай ұлағаттап отырсаң, бұлар да сені сондай еске алып қуанып жақсы күндерін айтып отырсын мен деген тамаша кеш өтіп жатыр. Мен қуаныштымын, семьямызбен құттықтаймыз енді бүгінгі кеш мәнді сәнді өте берсін деген жасым құтты болсын. Білім иелеріне құрмет көрсетіп, мен Арзия әділқызының алдынан сөйлемеймін деп зеттілік сақтап отырамыз. Арзия, сіз ризамыз, аман болыңыз. Енді жаңа Төлек Шертпегейдің шебері атанған анау қаратаулық Төлеген Мұңбек күйші мен Рахман Құлбердібаев ағамыздың халық педагогикасы университеті кафедрасында көрдім дедіңіз ғой, алысыңды. Мұхтар Әуезовтің айтатын сөзі бар ғой, қазақтың ұяты бүгінде күйінде ғана қалды деп. Сол сияқты күйді қазір қазақ құлақпен емес көзбен көретін болды деген де сөз бар. Ендеше бір сіздің кешіңізде тағы бір күй орындағымыз келіп отыр. Орынды Айтқали Жұраевтың күйі Шаттық орындайтын жақынша Досым Құрметов атындағы педагогикалық колледждің студенті. Түсінбегенге дар деген сөз бар ғой қазақта. Күйші домбырада өзін тартып, мінезін тартып дейді. Рахмет, қолың дерт көрмесін дейміз. Енді 10 жылдың үстінде Мұхаммед Өтемісұлы атындағы бағаналы білім ордасында жұмыс жасағанда біраз шәкірттерді қанаттандырып, талаптандырып, ұяға, қияға ұшырдыңыз ұясынан. Сол өзіңіз ізінен шыққан шәкірттеріңіз ізбасар болып ізіңізге еріп, бүгінде алда бірге қызмет көрсетіп жүр, қызметтесіңіз болып жүр. Бұрынғы шәкірттеріңіздің басы десек те болады. Бүгінгі әріптесіңіз келесі сөзді жақынша Досым Құрметов атындағы жоғарғы педагогикалық колледждің қазақ тілі мен әдебиеті кафедрасының меңгерушісі Бақыт ханым Нарсоқызына береміз. Иесі Құмжан апай және кешкіздің қонақтары, бүгінгі ардақты ұстазымызға арналған білімі дария тәлімі тәрбие атты кездесу кешімізге шақыруды қабыл алып келгендеріңізге барша қонақтарға алғысымызды айтамыз. Енді бірінші кезекте мен апайдың шәкірті ретінде әңгімені айтқым келіп отыр. 1993 жылы біздің университетте бірінші араб тілі бөлімі ашылды. Соған біздер 16 студент оқуға түскен болатынбыз. Мен 40 жыл апайдың тобына түстім. Бірінші күннен есімізде қалғаны енді қызық болсын. Апай, енді біз өзімізше университетке түстік, студент болдық деп арқамызды кеңге салып келіп отырып жатсақ, тақтада ешқандай борда сүрткіштер жоқ екен.
Apay etti, nege mən əzirlik koymağansındar, orındarından tırt durasındar, deyip, 80 minut boyuna, sosu tırttırdık. Odan kiyin kiresi alıp, tab ımıt bitkemiz, tab tırttırdık, sudan kiyin ömür ımıtpaytınday bol, bərin dayında koyatın boldı. Şimdi ben mektepten kişkine arap tılı boyunca savaltımda aşıp bilgen edim. Sosunda apaymen bit arısu, bilim alı apaymen mağan kişkine yeğilerek boldı. Bu kısı şimdi talapşı ustaz, özlerimize biz. Ben aytam, osu jerde otırğanın köpçülügüna studenterimiz barlıq apaydın şakırtı, sol şakırtın basın men boladım dep, men özümdü kişkine maqtanış kerneyt menim. Sizde ustazga şakırt bolğan men üçin ülken mertebe. Aman bolsun. Ağay ekeniñizden ustaz sizdin nemerelerinizdin kızın köp jere beriñizdin. Men urpalastarım sizge adresat jäne bilgerimi berip jiberген. Soñ tapsirip ruxsat etiñiz. Энди ар карай әңгімемізді апай. Мен институт бітіргеннен кейін, 2 жылдан кейін мен колледжге орын босап, соған шақырылған болатын. Содан бері ширек ғасырға жуық уақыт жақындап қалды. Апаймен бірге осы колледжде қанаттасып, бірге еңбек етіп келеміз. Әріптес ретінде әңгімемді ары қарай жалғастырайын. Құмжан Үмбетқызының ең көп қасында жүрген бақытты шәкіртімін деп айтамын өзімді. Бұл кісіден үйренерімізде білерімізде әлі көп. Құмжан Үмбетқызы Жаңаша Досмұхамедов атындағы жоғары педагогикалық колледжінде ширек ғасырға жуық еңбек етіп келеді. Осы уақыт аралығында колледж тыныс тіршілігіне белсене араласып, ұзақ жылдар қазақ тілі мен әдебиеті кафедрасы меңгерушісі қызметін атқарды. Педагогика ғылымының докторы профессор Тиманайна Шалқыма Қайрлақызының басшылығымен Айгүл Бесенбайқызының сол кездегі қолдауымен араб тілі балалар әдебиеті және мәнерлеу оқу практикумы оқулықтарын бастауыш мектептегі ана тілі қазақ әдебиеті пәндерінен үлгілік оқу бағдарламаларын қазіргі қазақ тілі пәнінен оқу әдістемелік кешендерінің авторы болдым. Кафедрадағы ардагер ұстаздар Айман Батырқызы, Жұмабике Мәдиқызы, Гүлнар Жәрдемқызы бар, солай келесің. Гүлнар Жәрдемқызы, Маржан Қауышқызы секілді алдыңғы буын апалардан алған үлгі өрнегенін жалғай жүріп, кафедра меңгерушілік қызметін абыроймен атқарды. Бұл жылдары кафедра облыста кабинеттер байқауынан бас жүлде колледжішілік кафедралар рейтингісінде алдыңғы орыннан көрінді. Құмжан Үмбетқызы кабинет жасақтау ісінде мол тәжірибе жинақтаған жан. Ол араб тілі, ақын Аштап Бақтерекқызы, ақын Ақмаржан Бақытқызы атындағы атаулы кабинеттердің жасақталып ашылуына атсалса, 2019 жылы заман талабына сай қазақ жазуының тарихы және латын әліпбиі кабинетін жасауда көп еңбек сіңірді. Құмжан Үмбетқызы оқу-тәрбие үрдісін ұлттық құндылықтармен ұштастыру бағытында жұмыстанып, мұғалім қаншалықты оқыса, сонша өмір сүреді деген Ушинскийдің қағидасын ұстанып келеді. 2004 жылдан бері кафедра жанынан зерттеу клубын ашып, жетекшілік етеді. Клуб әдебиетші ғалым Рахманқұл Бердібаевтың Мұхтар Әуезов музейінде ұйымдастырылған Халық университетінің үлгісімен құрылып, өлкеміздің әдебиет өнер саласындағы танымал тұлғаларды танытқан қазақтың маңдайына біткен біртуар жандарының өмірі мен шығармашылығына арналған әдеби кештерді ұйымдастырып, өткеннен тағылым түйіп, ұлағат алу арқылы білім алушылардың кәсіби құзыреттілігін қалыптастыруды мақсат тұтты. Айман Батырқызы колледжде дарын клубын жүргізумен есте қалса, Құмжан Үмбетқызы шәкірттердің жүрегінде зерттеу клубының ұйымдастырылған шаралармен есте қалары сөзсіз. Өйткені өлкемізге танымал қоғам қайраткері Абыз Ақсақал Бесен Жұмағалиевтен бастап, атақты ақын Қайрат Жұмағалиев, Ақшта Бақтыгереева, әдебиетші ғалым Серікқали Шарапасов, ақын Ғайсағали Сейтақ, ақын Ақмажан Бақытқызы, түрколог ғалым Мұрат Сабыр, музейтанушы Сара Танабаева, облыстық сот төрағасы Теміржан Нұғманов, журналистер Тихон Әліпқали, Найдар Балмолда, Қазбек Құттымұратұлы, режиссер әрі шәкірті Мұқан Туман, тілші ғалымдар Құспан Арон, Ағзия Ниязғалиева, Рысхан Кенжекова, тарихшы ғалым Жаңабек
Жақсығалиев секілді тағылысқа елімізге, өлкеміздің әдебиетіне, мәдениетіне еңбегі сіңген жандар туралы зерттеу клубының төрінде болып, ер қалымында әңгімелерден сыр шерткен еді. Сондай-ақ колледждің әлеуметтік серіктестері облыстық Жұбан кітапханасымен бірігіп, қалалық мектеп мұғалімдеріне арналған бабалар сөзі 100 томдығын, қазақ әдеби тілінің сөздігі 15 томдық жинақтарын таныстыру секілді шаралар осы Қырымжан Үмбетқызының ұйытқы болып ұйымдастыруымен өткізіліп отырды. Бұл атқарылған істердің бір парасы ғана. Сабақта берілген білімнен бөлек аудиториядан тыс шаралар шәкірттердің көкірегінің көзін ашып, білім нұрымен нұрланып, шығармашылық қабілеттерінің шыңдалуына жол ашты. Оқу орнындағы оқу-тәрбие үрдісінің ұлттық дүниетанымға бағытталуына ықпал етіп отыру колледждің қазақ тілі мен әдебиеті кафедрасының меңгерушісі ретінде басты міндетім деп санап, Қырымжан Үмбетқызы колледж басшылығының ұйымдастыруымен өткен жазушы Зейнеп Ахметовамен кездесу кешінің сценарийін жазып, «Бабалар аманаты» «Шуақты күндер» шығармалары бойынша студенттерді дайындады. «Дін және әйел» атты республикалық форумына студенттер кафедра оқытушыларымен бірге өзі де қатысты. Ұлттың ертеңін тәрбиелеу жауапты да игілікті іс. Ол жолда жауапкершілік, тынымсыз ізденіс пен еңбек қажет екенін әркез сезінемін дейді ұстаздардың ұстазы Қырымжан Үмбетқызы. Ұстаздық еткен жалпас үйретуден балаға деп ғұлама Абай айтқандай, ұстаз дайындаған баптаған студенттері қандай сайыстан болса да жүлдесіз оралған емес. Солардың бірі халықаралық «Мен халқымның ұлымын» веб олимпиадасында студент Ромаш Шыңғыс 3-ші дәрежелі диплом. 2007 жылы республикалық Махамбет оқулары Хамза Жандос бас жүлде. Облыстық Ақштаб оқулары Талғатова Айгүл бас жүлде. Облыстық Оралхан Бөкей оқулары Байболатов Самат 1-ші орын. Самат осы жерде отыр. Республикалық әуезов оқулары Мамут Зафура бас жүлде. Жас суретшілер көзімен Отарбаева Аяжан 1-ші орын иеленді. Сондай колледжішілік жыл студенті байқауына Қырымжан Үмбетқызы дайындаған студенттер бас жүлдені бермейді. Оны ағайдың өзі біледі ғой. Себебі өте тыңғылықты дайындайды студенттерді жан жақты, әдістемелік жағынан да, білім жағынан да. 2016 жылы Байболат Самат жыл студенті атанса, 2022 жылы биылғы жылдың өзінде Апайдың дайындаған Қалекес Ағерке бас жүлдені алып жыл студенті атанған болатын. Әрбір жеңіс үлкен ізденіс, тынымсыз еңбек пен үлкен жауапкершілік пен өзіне де өзгеге де қояр талаптың нәтижесінде келетіні шындық. Еңбектің еленгені ұстаз мерейін асыратыны сөзсіз. Бұл орайда білім және ғылым министрлігінің алғыс хаты мен білімге қосқан үлесі үшін облыс әкімінің алғыс хаты және білімге қосқан үлесі үшін медалімен 2017 жылы Қазақстан Республикасы білім беру ісінің құрметті қызметкері 2019 белгісімен марапатталды. Құрметті Қырымжан Үмбетқызы, бүгінгі бағындырған биігіңіз, алып отырған асуыңыз болсын. Жан жарыңыз Мұхаммед ағай екеуіңіз, берекелі шаңырақтың шаттығы, екеуіңіздің құрған шаңырақтарыңыздың шаттығы шалқи берсін. Біз сізбен мақтанамыз. Сіздің шәкіртіңіз болғаныңыз, сіздің қасыңызда бірге жүріп еңбек еткеніңіз біз үшін үлкен мәртебе. Аман болыңыз. Рахмет. Гафтан Мақсотқызы, Абайдың барлық атқарған жұмысын, барлығын қолмаған мен біразын саралап, талдап, көрсетіп шықтыңыз. Жұмыстарыңызға жеміс тілеймін. Енді сұлу сөздің, қазақ қара сөздің зергеді атанған ғабеңнің өзі менің ұстазым дейтін Жүсіпбек Аймауытов. Ұстаз, ұстаз емес, шәкірт үшін күймесе, шәкірт емес, егер ұстазын сүймесе деген сөз қалдырыпты ғой. Сол сияқты біз үшін отқа да түстіңіз, шоққа да бейдіңіз, сондықтан да біз сізді сүйеміз. Осынау шәкірттеріңіздің ілтипатына шарапатына өмір табатын түрелеріңіз. Өзі арабша құттықтауын дайындаған, соны айтуымыз бетті ғой. Нахн
алейкум, биён милмиляди, устаз азиз. Устаз, вот деген түсін өтістер ғой, а? Түсін өтістер. Атаман алейкум, сиха джайида, вақтул тауилил айиш, ухибукум. Біз сізді жақсы көреміз деген. Рахмет. Бүгін облыстықтан, өңірлік шарадан аясы деп республикалық шара болар ма деген халықаралық шараға айналып бара жатыр. Құтты болсын. Енді жаңа өзіңіз айттыңыз, сіз қандай шаралардың да қашанда басқасынан табылдыңыз, қандай рухани шаралардың да белі ортасында жүрдіңіз. Осында өзіңіздің рухани достарыңыз, құрбыларыңыз келіп отыр. Атап айтар болсақ, осынау бүгінгі шараны өткізуге мұрындық бол, осынау залды ұсынып, жағдай жасап отырған бізге Әсетті Қарашаңырақ, осынау жақсы Құран Молдағалиев атындағы облыстық ғылыми әмбебір кітапханасының директоры Оразаева Шолпан Қуанышқызына, қызметкері Гүлназ апай Хамзина Мұхаммед қызына сол кісілерге үшін сөзге келген небізді істеп. Қайырлы күн, құрметті бүгін шарамызға, керемет шарамызға қатысушылар бәрімізге киелі рухани ордасына, Жұбан шаңырағына қош келдіңіз деп айтқым келеді. Кітапханамыздың ұжымынан атынан деген жазылған деген алғыс хатымыз бар, соны деген қысқаша оқып сізге тапсыруға рұқсат етіңіз. Құрметті Құрымжан Үмбетрзақызы, сізді адам өмірінің айтулы белесі 60 жаса толу мерейтойдың шын бүкіл құттықтаймыз. Сізді білікті де, білгір тәжірибесі де озық, сыйлы да беделді маман ретінде құрмет сыйлаймыз. Сізді мәртебелі мерейтойыңызбен құттықтай отырып, деніңізге саулық, етпеңізге табыс, жанұяңызға бақыт пен береке тілейміз. Ұстаз бақыты шәкірт құрметі, демекші әрдайым өзіңіз тәрбиелеген шәкірттеріңіздің ыстық ықыласына бөлінісе беріңіз. Егемен еліміздің жарқын болашағына жолыңызға еселі еңбегіңіздің жемісті болсын. Рахмет сізге. Бірнеше жыл тығыз байланыста жұмыс істеп келесіз. Біздің кітапханамызға сіздің оқушыларыңды әкеліп деген бірнеше шара бірге өткізіп жатырмыз. Сізге деген үлкен ризашылығым, рахметімді айтам біздің ұжымның атынан. Бүгінгі алғыс хатымды сізге тапсыруға рұқсат етіңіз. Білім ордасын Жахан Шадус Мұхамбетов атындағы жоғарғы педагогика колледжінің ұстаздары, оқушылары бізге келіп отқандығын пайдаланып, бәріңізге сізге ризашылығымды айтқым келеді. Сіздер бүгін үлгі болып отырсыңдар. Қалай ардақты ұстазды, ұстаздардың ұстазын құрметтеуге көрсетіп отырсыңыз бізге. Сіздер бәріңізге де біздің деген кітапханамен тығыз байланыста қарым-қатынастарымыз біздің жақын көршілеріміз ретінде бәріңізге сізге үлкен-үлкен алғысымды айтамын. Біз рухани орталық ретінде сіздің сенімді серіктес ретінде әрдайым сіздердің бастамаларыңды қолдап бірге жұмыстанамыз деп үміттенеміз. Әрдайым сіздерді қолдаймыз. Рахмет сізге. Сіздің оқушыларыңыз біздің сүйіктен қолдаймыз. Риясыз, ризамыз, осыны жасап жатырған жұмыстарыңызға жеміс тілейміз, аман болыңыздар. Достығымызға дәнекер болып, әрмен қарай қарым қатынасымыз арта береді деген ойдамыз, серіктестігіміз ұлғаяды деген сенімдеміз. Рахмет. Құрымжан апай, 90-шы жылдардың аяғында, 2000-шы жылдардың елең алаңында басында сіз университеттегі қызметіңізді колледжіне алмастырып, осынау жақыншы Досым Құрметов атындағы бүгінде ширек ғасырға жуық қызмет етіп келе жатырған қасиетті Қарашаңырақта қызметке қабылдандыңыз, қызметке келдіңіз.
Энде сол жакынча Тос Пометов атындагы Касиетти Карашаңырактан мындаган шакирттер шоорун тарбиялап чыгарбыз. Сол шакирттериңиз бүгүнде шыңдан көрүнүп, мерейиңизди асырып жүргөн жайы бар. Улардын баардыгы да бүгүнкү биздин шарыбызга келип отур. Колдоо кошеметтерин бүтүп барышты. Yollarınızda hoş geldiniz, hoş geldiniz demeliyiz. Şimdi son yılda kolejde basağın jumıslarınızın bir sıfırasını ayıttık. Şimdi özünüzden emes, tağı da özgelerden sorağımız geldi tür. Kolejde ötken ömürinizde osı şerek basağa jol. Ol için aramızda kolejdegi ırınğı birge jumış jasağan ertes, dos, kırılarınız geldi otur. Atamaytar olsak Marjan Kabosh kızı, Aygül Bisebay kızı. Және қазіргі колледж директорының міндетін атқарушы Салтанат Мақсұт қызы мен колледждің тәрбие жөніндегі бөлімінің директорының орынбасары Алтынгүл Жақсыбол қызы бүкіл дәрістеріміз достарға сөз кезегін береміз. Қатынғаннан байқаған бойынан осы ғылыми бағытта көбіне көп студенттермен солай жұмыстанатындығына көзім жетті. Сосын ойлаймын, жаңағы өзінің зерделі болуын ұйымдастырып осын үнемі студенттерге сондай ғылыми бағытта тапсырмалар береді, соны орындап жүреді. Өзінің группамда талай болып жүрді сол студенттер, солардан да тапсырманы орындағанда ырымданбыз, біздер мынандай тапсырма жатыр, сосын ойлаймын, ғылыми жағынан көбіне көп жаңағы білімі биік шың екен деп содан кейін кездесулер болып сонда өмірбаянын естігенде үлкен шаңырақтан бітіріп келгендігін өзінің бір терең екендігін қалғандарымызда да сондай білім ғой енді дегенмен де үлкен орнынан келгендігін және өз ішінің шебер екендігіне көзім жетті. Сонымен қатар оның мінезіне қарап сол әже ата тәрбиесінде тәрбиеленгенінде байқайсың, істеген ісінен, сөйлеген сөзінен, студенттермен қарым қатынасынан бәрінен байқағанда сол жаңағы әжелік аталық өзінің алған тәрбиесін сол бағытта өзі тәрбие беретіндігіне, оның өзі жаңағы мұғалім әрі білім береді әрі тәрбиенің жанашыры дейді ғой. Мінекей сол екі ұғым да осы алдымыздағы кейіпкер Ырымжан Ілесқызының бойынан табылады екен. Жаңа тыңдап естіп біліп отырмын, курстастарының достарының айтқанынан терең мәлімет мағлұмат алдым. Сонан түйген ойым шындығында да мен қателеспеген екенмін. Өзімнің ойымды мен бірінші рет айтып отырмын, бірақ сол ойымнан шығып отыр. Олай болса Ырымжан Ілесқызы, енді бүгінгі мерейтойыңыз құтты болсын, көп уақыт алмайын. Енді жұмыстас болғанда өте жақсы, қарапайым, ешкімнің таңдауын қайтармайтын биязы мінезін мен биязы жүріс тұрысын менен студенттер, оқытушылар, әріптестер бәрімен бірдей бәрін тіл табысып жүргендігіне мен куәгермін. Сондықтан да енді қазір аяулы әже болдың, яғни немере жиен тәрбиелеп отырсыңыздар. Илайым солардың да осы сіздердің тәрбиеңізді тәрбиеленіп тап дәл өзіңіздей болуына шын жүректен тілектеспін. Саған жеңгеме сай деп екеуіңіз мына тұратынмын. Мұхаммед екеуіңіз бір біріңізді кәдімгі жақсы таңдап алғансыңыздар. Дендеріңізге саулық тілеймін. Мұхаммед те сондай үй бағып көрген жерінде әлгі сәлемі сатылудан төмендейді ғой. Жоқ, сәлемі сатылды емес, таныспағанның өзінде де жаңағы ең бастап жұмысқа кіріп жатқанның өзінде де мен бөтен адаммын ғой, бірақ талай әні кабинетке кіргенде сәлемі десу амандасады. Сонан ақ мен өзі байқадым, бұлардың тәрбиесі кәдімгі шынымен де ата әженің тәрбиесіне тәрбиеленгендігінің бір айғағы екендігі. Олай болса қалған уақытыңызда енді ғұмырлы өмір сүріңіз, қызыққа бөлене беріңіз, шәкірттердің, жиен немерелердің барлығының қызығына кенеліп келуіңізді мен шын жүректен тілектеспін. Біз ниеттер болғанмен Айман батырқызы екеуміз үнемі қорқатқан шараларыңыздан қалдырмайсыңдар. Мың да бір рахмет басыңыз, соған ризамын. Біреуіне келе алсақ біз әжеміз ғой, әртүрлі себептен біреуіне келе алмаймыз. Келе алмағанда кәдімгідей телефон шалып кешірім сұраймыз, себебі олар қорыққандықтан емес,
ол сирағанды кім білесі. Сондықтан сирға сен, сирға балды, мен де солай жауабында Айман Батырында айтып отырады. Сондықтан осындай жарастығымыз, сирғастығымыз мәңгілік болсын. Аман болыңыз, еңбегіңіз сау болсын, ол бастарыңыздан басын тілеймін. Қайырлы күн, құрметті ұжымым дейін, бүтін адамдар емес, маған өте ыстық ол колледж. Бүгінгі мынадай керемет кешке, соның ішінде Қырым Жаман апайымыздың мерейтойына шақырғанына өте қуаныштымыз. Әлі де болса жақсы көреді екен бізді деп қуанып қалдық. Айнагүл Зайна екеуміз, екеуміздің еншіміз бөлініп кетті соңғы кезде енді. Бірақ дегенмен де педагогикалық колледж әрқашанда ыстық, алғашқы біздің жұмыс орнымыз, еңбек жолын бастаған, бізді тұлға ретінде қалыптастырған алтын ұямыз, ордамыз деп біз ылғи да сыйлап жүреміз есімізден. Енді біздің бүгінгі керемет кештің, мерейтойдың куәгері Қырымжан Үмбетқызы, сіз бақыттысыз. Әрине, себебі артыңыздан ерген мынадай шәкірттеріңіздің барлығы сіздің мерейтойыңызды іздеп қаумалап келіп қалып жаңа құттықтап жатыр. Ол да болса ұстаздың бақытының ең жоғарғы шегі осы. Бұдан әрі атағыңызды шығарып ісіңізді жалғастырса одан 10 есе, 1000 есе бақытты боласыз деп ойлаймыз. Қырымжан Бетқызы мен Ырзақызы мен біз енді мен 2000 жылы жұмысқа кірдім. Содан бері 19 жыл бойы қоян қолтық жұмыс істедік. Алғашқы таныстығым менің осы өмірімде өмір жолында болған жалғыз тобым болды. Бірінші ақшо тобы сол топқа сабақ берді. Бір онда мен тек қана оқытушының араб тілінен сабақ берді. Жаңа айтып жатыр Бақытхан Мақсұтқызы айтты, қандай қатал болған ол кісінің сабақ қойып тұрғызып қойды деген. Менің тобымда да сондай бір келіспеушіліктен басталды. Маған жауап кел, апай біздің апайдың араб тілінің апайы қатады екен, бүйтіп жатыр, сөйтіп жатыр. Апай егер мұғалім оқытушы ондай нәрсе жасайтын болса, онда өздерің кінәлісіңдер. Кез келген кісі, демот тәжірибелі кісі просто адамға тиіспейді. Содан бастап апаймен сөйлесіп, соның жақсы танысып жұмыс істеп кеттік. Одан кейін енді ар жағында әдістемелік жұмыс, ғылыми жұмыспен жұмыстандық. Жаңа айтып өтті, оқу әдістемелік бірлестік білім бейіні бойынша республикаға танымал оқу әдістемелік бірлестік бар осы колледждің жанында. Соның министрліктің берген тапсырмасы бойынша бірнеше 60-тан астам оқу әдістемелік оқулықтар мен оқулықтар жинақтардың авторы біздің ұжым. Сондай жинақтардың бірі араб тілі оқулығын жазуды қолға алды бұл кісі. Енді ол кездегі компьютердің жағдайын өзіңіз білесіз. Араб тілі жазбасы ол кезде ондай көп болған жоқ. Болса да біз бір меңгерген жоқпыз. Араб тілін білмейміз, терудің өзі де қиын. Барлық қажетті таңбалардың бәрін сканерлеп фотомен қойдық. Сонда кітаптың өзін қараңыздар, түгелмен фото. Қайта-қайта сақтаған сайын фото жойылып кетеді. Сақтамай қалады, объем өте көп көлемі. Бірнеше рет енді әрине қиналдық, дегенмен де апай ұзамдылығымен ең соңғы нүктесін қойып шықты. Одан бертін келе басқа да оқулықтарды қолға алды. Мәнерлеп оқу балалар әдебиеті деген бізде жаңадан шыққан оқулықтар жоқ болды. Бұрынғы ескі оқулықтармен қалған жаңарту қажет болды ішіндегі шығармаларды. Оны да қолға алып жақсы жасап аяқтап шықты қасындағы шәкірттерімен. Одан басқа бертін келе білім мазмұнын жаңарту бағытындағы бастауыш білім беру және қазақ тілі мен әдебиеті екі мамандық бойынша барлық типтік оқу бағдарламаларының негізін қарап, ішіндегі мазмұндарын тексеріп бәрін жолға қойған осы Қырымжан Үмбетқызы. Ол кісі енді жұмыстас болғаныма өте қуаныштымын. Мұхамбет Сұханович ағай екеуі айтамыз ғой, қазақтың ұлттың намысын қорғайтын ұлтшыл адамдар деп. Екеуіне қараса қазақтың еш шығып тұрған сияқты. Енді қазақ тәрбие, ағайдың өзінің дизайнердік талғамы, кез келген нәрсеге қарайтыны, талаппен қарайтыны. Содан қарап біз алғы енді бұл аға буыннан біз үлгі алуға тырыстық. Әлі де болса қажет жағдайда кеңес алуға тырысамыз. Қырымжан Бетқызы жеке бір нәрсе айтқысы келіп, ашуланып бір нәрсеге көңілі толмай қалса, әй қыз, мұндай келді,
Birden bilesen bir nerse onalmaylık olup bu kişiye. Jeke şakırıp alatı tertibin jelep jet tertipke salıp sola jüret. Ol da olsa bizge yani ayağımız için avuşup özümüz de retke salıp jürsün. Öte kajetli nerse. Ne aytamız endi? Kırımjanbet kızı Muhammed ağay. Öte kuanıştımız. Osınday keremet keş, osınday салтанатта осындай көрермендерді шақырып, қонақтар шақырып, осындай мәртебе төлеп отқан Жаһанжан Досмұхамед атындағы педагог жоғары педагогика колледжі ұжымына алғысымыз мол. Қана ниеттеріміз осындай тойда ұлы ұстаздарға ұлықтау болсын деп тілек айтамыз. Ұстаздарымыз көп болсын, осындай ұлағатты, болашақ келер ұрпаққа тәрбиесін көрсететін өнеге қылатын ұстаздарымыз көп болсын. Апай, ағай екеуміз немере шөберенің шөпшектің қолынан ағай екеуімізге су ішуге нәсіп етсін. Бата дәріп бақ қонған деген магазинге кітап қырып жүргенде көзіме шалып қалып, осы сізге әрі арнап алған болатынмын. Яғни сіз де сондай адамсыз, бата дәріп әшеңіздің батасы бақ қалған адамсыз. Себебі осындай деңгейде ұлы ұстаздардың арасын алдын көрдіңіз, одан қалды. Осындай көне ежелгі оқу орнының тәжірибелі өнегелі ұстазы болып, мынадай түлектер шығарып отырсыздар. Өнегелі тұрғасыз, ұлағатты ұстазсыз. Лайым тек қана алдыңыздан жақсы шәкірттеріңіз шыға берсін. Немере шөберелеріңіз тек қана қызықтарымен қуанта беріңіз. Ағай екеуміз ұзақ та бақытты осы балаларыңыздың ортасында шалқып өте беріңіз. Біздің педагогикалық колледждегі қазақ тілі және әдебиет кафедрасын ұйымдастырып жатқан осындай бір үлкен кешіне барлықтарыңыз тағы да қош келдіңіздер. Ұлағатты ұстаз Қырымжан Бетірзақызы, сізді бүгінгі мерейлі жасыңызбен шын жүректен колледж әкімшілігі және ұжым атынан шын жүректен құттықтаймыз. Сіз туралы көптеген мәліметтер алып жатырмыз, шыны керек біз жас буын айта өтейік. Осы тарихы тереңде жатқан колледж ұлы тұлғалардың қатарына біз қосылып, шыны керек мен колледжге келгеніме 4 жыл ғана, 5-ші жыл жұмыс жасап жатырмын. Қырымжан Бетарзы қызым тек қана 4-ақ жыл танысам да, бірақ ол ұстаздың ұлағатты ұстаз тәрбиелі, өнегелі білімі терең екеніне 100% көзіміз жетіп отыр. Қырымжан Бетарқызының тәрбиелеген шәкірттерін колледждің қабырғасынан да үнемі көрдік. Үнемі олардың мақтаныштарында, үлгі тұтқанында бәрінде көзімізбен көріп, құлағымызбен естідік. Ұстаз, ұлағатты ұстаз бұл тек қана қала деңгейінде емес, облыс, республикалық деңгейінде де ұстаз шыққан шәкірттер қазіргі таңда ары қарай білім тәрбие беріп жатыр деген үміттеміз. Сізге тек қана енді жемісіңіздің ары қарай да жетістіктерін көре беріңіз. Тек қана шәкірттеріңіздің алғысымен, батас алғысымен, құрметіне тек қана жүре беріңіз деп ойлаймыз. Құрметті бүгінгі кештің қонақтары, уақыт бөліп келіп біздің үлкен ұстазымыздың құрметіне бірге бас қосып отырғаныңызға алғыс айта отырып, сізді бүгінгі мерейтойыңызбен тағы да құттықтаймыз. Керемет мақал бар ғой, араның шаққанын ұмытсаң да балынан татқанын ұмытпа деп. Сондықтан да сіздің балыңыздан татқан шәкірттеріңіз келіп, сізбен әріптес болған әріптестеріңіз келіп, сізді ұмытқан болды. Сондықтан да сіз гүл болып, сіздің шәкірттеріңіз бала арасы болып, үлесінде жақсылықта бола беріңіз. Енді бәрі де ағамыздың арқасы деп жатырмыз. Ағамыз мен бірге мәңгі өмір сүріңіз, жақсылықта бірлікте болады. Құрметті мерейтой иесі Қырымжан Бетірзақызы, сізге бар жақсылықты тілейміз. Біз өте бақыттымыз осындай ұлағатты ұстаз бен осындай шәкірттерім мол, тәлім тәрбиесі мол жандармен әріптес болғанымызға. Біз сіздерге қарап бой түзейміз, бүкіл жақсылықты сіздерден аламыз. Жаңа Айгүл Бесенбаевна өте жақсы айтты ғой, қыз деген сөзінің өзі бірнеше нәрсені ұғындырады деп. Апай көп сөйлемейді, бірақ апайдың қараған көзқарасынан ол кісінің риза болып тұрғанын немесе көңілі
толмай тұрған оға саламыз. Біз енді ағаймен жерлеспіз, сондықтан ағай бізді қарындасымыз, осы колледжде бірнеше жылдан бері жұмыс жасап келе жатсыз деп, Гүлнәр Сырымовна екеумізді қанатымызды қанаттандырып, әрдайым мақтап, осы қыздардың қолынан көп нәрсе келеді деп отырады. Сол үшін үлкен рахметімізді айтамыз ағай екеуіңізге. Енді тағы да бір сәйкестік, отбасындағы кеше ағайдың туған күні, бүгін апайдың туған күні. Мұндай сәйкестік кез келген отбасында бола бермейді. Ағай, сізге де бар жақсылықты тілейміз. Сіз біздің колледжде өте өнегелі ұстазсыз. Қаншама шәкірт тәрбиелеп, қаншама адамдарға екеуіңіз қолдау көрсетіп отырасыздар. Мен таң қалам, таныс емес, туыс емес, қаншама жастарға өмірлік жолына бағыт бағдар беріп, олардың жұмысқа орналасуына, олардың үй жайларының жаңағы ыңғылықты болуына, барлығына өздеріңіздің кеңестеріңізді беріп отырасыздар. Міне осындай жастар, осының дәлелі бүгін міне зал тола сіздердің тілектеріңіз келіп отыр. Үлкен рахмет біздің тілектеріңізге. Енді жаңа айттым ғой, Қырымжан апайды біз әріптес ретінде өте жақсы сыйлайтын болсақ, екінші қыры апайдың жеңгелік қыры. Апай енді өзімнің отбасында қиыншылықтар болды. Жаңағы 12 жыл бойы бір перзентке зар болып жүргенде маған өзінің қазақтың дәстүрімен құрсақ шашу деген тойын жасап, сол менің өмірімде әлі күнге дейін ұмытылмайды. Сізге үлкен рахмет айтамын апай. Енді жаңа зерде клубы деп айтып жатыр ғой. Зерде клубы біздің колледжде орны ерекше. Соның ішінде қаншама мықты тарихи тұлғаларды, қоғамдық саяси қайраткерлерді, ақын жазушыларды, талантты біздің жерлес ақындарымызды, жанында жүр жақсы адам деген бар, иә? Сол жанымызда жүрген адамдардың, мықтылардың біз білмей жатамыз осындай өмір баяндарын. Соның барлығын біздің киелі білім ордасына шақырып, біздің студенттерімізге соның барлығын таныстырып, олардың өмір жолын, қоғамдық саяси қызметі туралы айтып жүретін едіңіз. Бүгін міне сол зерде клубының шарасы, біз сізге арнап отырғандаймыз. Сондықтан жаңағы кейде студенттерге айтып жатам, жақсымен бірге өткізген жарты сағат жаманның өтіп кеткен өміріндей дейді. Мінекей осындай тұлғаларымыз, осындай мықты ұлағатты ұстаздарымыз бар кезде біз бақыттымыз. Жаңа сөйлеген қонақтар өте жақсы айтты. Тағы да айта кететін, енді өзім жұмысыма байланысты болғандықтан мына кітапхананың ұжымына үлкен алғыс білдіргіміз келеді әкімшілік атынан. Бізге осындай зал беріп қолдау көрсеткендеріңіз үшін және бүгінгі келіп отырған қонақтарымызға үлкен алғысымызды білдіреміз. Енді ақын апамыз Жайықтың Ақша қаласы Ақштап Бақтыгерееваның сөзіне жазылған Донеділ Қажымовтың әні «Жеңешем» деген әнді біз екеуміз қазір жанды дауыстан барынша орындап бергімізге келіп өзімізше бір қайын сіңлілік сюрприз жасағымыз келіп қазір Just
жанғам ол меде. Жарасар мекен ол тене. Әңгімені әркім айтады, әнді кім айтады, сол сияқты. Біраз бұған дейінгі айтылған әдемі лебіздерді әрмен қарай осындай әдемі әнмен әсерлендіріп, әдіптендіргендеріңіз өте бір керемет болды, әдемі кеш болды, кешіміздің шырайын кіргізген шара болды деген ойдамыз. Баяғы бағзыдағы ізгілерден жеткен сөзде, егер сен бір адам туралы сөз сөйлеу үшін, пікір білдіру үшін, сен онымен үш жағдайда жақын болып көрдің бе? Біріншісі көршісі болып көрдің бе оның, екіншісі қызметтес болдың ба, үшіншісі сапарлас болдың ба деп сұрайды екен. Егер осы үш жағдайда жақындасып көрсең ғана сен олардан туралы қандай да бір лебіз білдіруге, сөз сөйлеуге рұқсат беріледі деп. Сол сияқты өзіңіздің бұрынғы сыралғы, сырлас, құрдас, замандас жұмыстастарыңыз, әріптестеріңіз, дос құрбыларыңыз келіп сіз жайлы осындай ыстық пікір білдіріп жатырғанына біз де ризамыз, аман болыңыздар, ғұмырлы болыңыздар дейміз. Енді жаңа жақсы айтты. Жақанша Досмұхамбетов атындағы педагогикалық колледж бұл ұстаздардың ұстаханасы болса, сол ұстахананың бас көрікшісі Қырымжан Мүмбетірзағызы бізді көрікке салып балқытқан, ал бас ұстасы бұл Мұхамбет Спағалиева. Сол кісінің балғасына соғылып, Қырымжан апайды көрігіне қыздырып, біздер осындай шыңғысқан шыбыр болып, шәкірттердің осындай шығуының өзінде сол сіздердің арқаларыңыз деп білеміз, сіздерге тағы енді осындай қазіргі колледжіміздің студенттері сіздерге, сізге жүрегінен шыққан арнау жырларын оқығысы келіп тұр. Сол студенттерді, жас өрендерді колледжіміздің ортаға шақырайық. Жаңа апай, сізді келіп жеткен туған күніңізбен шындықты құттықтаймыз. Жаңа ғана әріптестеріңіз бен бұрынғы шәкірттеріңіз сіз туралы естеліктер айтып жатқанда кешегіден біздің сіз жайлы ешқандай да пікір айтуға орнымыз да хақымыз да жоқ деп білеміз. Бірақ айтарым, Қырымжан апай жеке өзім айтқан болатын, сенің алдыңда осыдан көп жылдар бұрын Меліс Қосынбаев алдынан өткен деп, егер де алдағы уақытта республикаға Меліс пен Ернардың аты шығып жатса, ол Қырымжан апайдың еңбегі деп білеміз. Қырымжан апайға арнап шығарған еңбегіне кәдімгідей жүректен шыққан өлең ешқандай апайлардың тапсырмасы бұйрығы емес, өзімен жүрек шығарған.
Şın şayır öz şabıtın görgen kezde ustazlar ıklasın bergen bizge. Ol ustazın binesi yelestedi Kırımjan apay sabahka kirgen kezde. Katalданып көрінді алғашқыда, бірақ ұстаз ол үшін алмас күні қатты тепті, бірақ та етті ауыртпай баулай білді қыз бен ұлды бар жақсыға. Күндес мейлі ұстаз бен күндес мейлі, шәкірттері жаман адам емес дейді. Ірі ұстаз ақылайтып тұрған кезде анашының бейнесі елестейді. Еңбектері жаңа туған ән секілді, ақыл ойы жанға ем бал секілді. Қатты айтады ақылын мына бізге қарпып сүйген ботасын нар секілді. Еңбегі ерен болып көп боп сынды, сақтады бір адамдай от боп сырды, шәкірттерін қорғайды күйіп жанып балапанын қорғаған біркіт сынды. Балапайдың шыққан шыңын тұғыр дессін, туған күнін баянды бақ өмір дессін. Сізден бізге қашанда ақыл айтып колледждің анасы боп өмір кешсін. Шіркін-ай асқаршың ғой алпыс деген, алпысты біздің қазақ талтүс деген, жүз жасты дәл осылай қарсы алыңыз, сол кезде бізге дейік алпыс деген. Келген жасымен үшін жүректен құттықтаймын. Мен ең алдымен апайды тек ұстазым деп қана білмеймін, анам деп сыйлаймын. Туған күніңіз құтты болсын, ұстаз ана. Бүгінгі сізге арнаған өлеңімді оқып берсем. Ерекшелеу көрінетін өзгеден, сырын сезем көкіректегі көзбенен. Ұстазымды мерейтоймен құттықтап, жыр жаздың мен жүрек жарды сөзбенен. Өлеңім арналып тұр көңілдегі әнім анық жетсінші үнімдегі. Сіз менің сабақ менен колледжде емес, ұстазымсыз үлгі алар өмірдегі. Асау теңіз толқынындай тасынамын, абыройды әлі талай асырармын. Колледжге келсем болды сізге қарай, және сіздің сабаққа асығамын. Ұстаз деген ұлы сөзге мән беріп пе, жанымды айналдырып әнді дертке. Сіз менің ұстазым боп қаласыз ау, шәкіртіңіз мен болайын мәңгілікке. Өзіңіз сіз өңірдегі бар асылым, шәкірттің түсінетін жан асылын. Жекеменшік мерекеңіз құтты болсын, ардақты аяулы жанашырым. Қаршаңыз азайлы кеш, құрметті ұстазыңыз, Құрымжанның тұрғысы қаша. Енді жырымыз серпіліп, шыңға жетпесе де, бізінде жүрек жарты жырымыз бар. Қалауыңызды. Ұстаз, ой шала, болған шәкірт, өткенге мәз. Жыр жазып кетеді ұлым, шек келді наз. Күйген түрлікке доғырыққан қоғам дәттен, ой түйіп, өмірден бұл кеткендер аз. Ұстаз-ау, мерімін шуақ күндей құшағын кен. Кел төктін, осы жолда күш арым мен, отыздың екеуіне толған десті, көктемге қардай жеден босадым мен. Жүзінде жылылық бар нұры тасып, шәкірттің сан салалы қырын ашып, талаптының от беріп талабына ұстасып, ету деген ұлы кәсіп. Біліммен күн көміліп, түн өрілген, ақылың ойға қуат, білерің дем. Анамдай болған сізді көрем жақсы санардың артындағы жүрегіммен. Баршаңызға қайырлы кеш, құрметті бүгінгі мерейтой иесі Қырымжан Өтірзақызы, мерейлі алпыс жасыңыз құтты болсын, сізге әлемдегі бар жақсылықтарды тілеймін. Шәкіртіңіз Лұқпанова әжеміздің Қырымжан Өтірзақызына деген өзіңізге арнау өлеңін қабыл алыңыз. Ана қыран, жеті шолып маңайын таңағынан, қарайлады шыңдарға көз жіберіп, жалын атып, атты ұшқын жанарынан. Баспаса да өмірі пісімдәлі, таң атпастан қиналып қысылғаны, қанатының астынан аттымаған балапанын түреді ұшырғалы. Жетегінде жүргенде нәл үміттің, сездіреді арайлы таң күліптім, қызығында, қайғыңда бірақ сәттің, болмайтынын ешқашан мәңгіліктің. Қалмай сонда, қыранда сұрын бүгіп, іске асарде ертеңдер бүгінгі үміт, қалықтаудың құлаудың бар екенін жатты балапанына ұғындырып. Білгенге, ұғынғанға, аңғарғанға, қырандар ұшып жүрмей жардан жарға. Жыр қылып айтып берді ана қыран, тек қана самғайтынын заңғарларға. Сол кезде бала бүркіт,
büyük kızdan tümenge kara gürküp, batıldandı, kanatın birak kahtı, kulay mı deyip, jatpadı jana ortıp. Jaral kanı kıran edi talgap tekti, bar dilegin kısına arnap kepti, balapanı kılamay, kılaşırıp, zangar köpke, kalıqtap, şarlap kepti. Sodan beri ötüp kız, keledi kız. Al o'nun şığarışın bileri kız, biktik ben bilgin biriktirgen balapan biz, al kıran siz ediniz. Şansa şekert şımar etmen, sıyğı bop bilim uyağa. Kudaydın yetken kudreti kensizdi, narsız bölenge oma siyama. Tarihtan aytıp əngimenizdi, aralatasız bağışın. Sözlerinizden er bir izgir, mümkünge korek bir dersin. Alamız sizden bilim dabalay, aytkanda sözden tegisin. Kırımda tuğan kırımjan apay, altın ıstasız men üşün. Ілесіп келген ерекше күзбен, осы күн сізді гүлеткен, жеке меншік мерекеңізбен, құттықтаймын шын жүректен. Қарымжан апай, сіздің ұстаздың атын шәкірт шығарып деп, бүгінде есіміңіз шығарып, есіміңізді мақтаныш қылып жүрген шәкірттеріңіз өңірде өте көп. Ол тек мына білім саласында ғана емес, сонымен қоса өнер саласында да жүрген şakirtleriniz var. Sol şakirtlerinizden biri ömürümüzge belgide rejissör Hazırlı Atırau qalasında Mahambet adındağı akademiyalık drama teatrdın körgenlik jetekçisi Muhammadi Toman ağamız sizge beyne ұқтықтау жолдаған екен қысқа ғана соған назар аударамын. Мен жаңа қалыпты ауданы Карман Корты мектебінде білемін. 80 жылдардың бастапқы кезінде 5-6-шыға соғы жүрген кезінде біздің ауылымызға бір топ жас мұғалімдер шоғыр келді. Осылардың келуі біздің кішкентай ауылымызға үлкен жаңалыққа келді. Осы ұстаздардың арқасында біздің ауылымыздың көркеюі, жоғарылауы біздің бала жүрегімізге керемет қимастық сезімдер ұялатқан болатын. Солардың қатарында осы бүгінгі Асқар алпысқа толып отырған менің ұстазым Қырымжан апай болатын. Әрине, ол кісінің жолдасы Мұхаммед ағай да менің ұстазым. Ол кісі бізге суреттен сабақ беретін еді, ал Қырымжан апайым қазақ тілі мен әдебиетінен сабақ беруші еді. Мен осы адам болып қалыптасуыма осы Қырымжан апай мен Мұхаммед ағайдың еңбектері орасан зор болды. Ұстаз мұқтының ұстан мұқты деп қазар айтпақшы, мен ылғи да осы кісілерді қимастықпен сағынышпен еске алып жүремін. Бір нәрселерді еске алған кезде осы екі маған қимас адамның айтқан сөздері есіме түседі. Мысалы, Мұхаммед ағайым мені суретші болғанымды қаласа, Қырымжан апайым әдебиетші болғанымды қалайтын. Бір кезде мен өз жолымды тауып режиссер болып қалыптасқаннан кейін бұл кісілерге айтып едім, мен екеуіңізді де ренжітпейін деп, әдебиетші де болмайды, суретші де болмайды, режиссер мамандығын таңдадым. Өйткені режиссер ол әдебиетші де, ол суретші де. Сондықтан осы екі ұстазыма мен өмір бақи қарыздармын. Қырымжан апайыма денінің саулығын, отбасының амандығын тілеймін. Шәкірттеріңіз көп болсын. Мен сізді ешқашан ұмытпаймын. Қайда жүрсеңіз де аман жүріңіз. Шәкірттеріңіздің атынан мен Мұхаммадәли Томан Атырау. Біртуар театр актрисы Қалекен Қалибек Қуанышбаев хан үстінде жатқан кезде халін сұрап Жүсіпбек Елебек барыпты дейді, және жалғыз бармай жанына өзінің сүйікті шәкірті Жәнібек Кәрменовті ертіп барыпты. Сол кезде Қалекеннің қасында Манарбек Ержановқа отыр екен дейді. Халын сұрап болғаннан кейін Жүсіпбек Елебек
şakırtımen tanıstırıp, Janibekke ən saldırıp, Halekeğinin köngülün köterbek bolğan kese, Manar Bek Ержанов айтыпты дейді, Жүсіпбек, сен не деген бақытсын, артыңда ізің жалғайтын осындай шәкіртіңдер, ал мені қарашы, артымда жоқтаушым жоқ деп. Сол сияқты сіз де бақытты осыз, атыңызды шығаратын осындай талантты шәкіртіңіз бар. Енді тағы бір бақсыздан жеткен аңызда баяғыда бір ұстазға келіп шәкірттер сұрапты дейді, ұстаз біз оқуды бітірдік, енді кім боламыз, не боламыз, қайда барамыз деген дауы өлі. Сендер өздеріңнің қандай кен екендеріңді анықтап алыңдар. Алтынсың ба, күміссің ба, немесе қоласың ба, әлде бақырсың ба. Егер сол орын қандай кен екеніңді анықтап алсаң, содан кейін саған қайдан да орын табылады деп. Сол сияқты сіздің алтын шәкірттеріңіз келіп отыр. Енді аттарын атап, түстерін түстеп өтуге санап тауса алмайтын шығармыз. Ана Махамбет, қазіргі Махамбет Өтемісұлы атындағы бұрынғы Пушкин атындағы институттан бастаса Динара Қыдырбайқызы деген шәкіртіңіз келіп отыр. Және колледждегі шәкірттеріңіз Үміт Абдолова, Эльмира Айналиева, Ағылпа Қабиева, Жеміс Ұлықпанова, Гүлден Аюпова, Самат Байболат, Зафура Мамут деген мықты-мықты шәкірттеріңіз келіп отыр. Осы шәкірттеріңізге сөз кезегін беріп, қош келдіңіздер деп ортаға шақырамын. Тағы да аттары аталмай қалған шәкірттерім болса, айтпаңыздар, сіздерге де шығуға рұқсат, қысқа ғана, қысқа ғана, жақсы сөзі қысқа айта қалса, үлкен қысқа деп. Неткен бақыт осы ғой деп ойладым да, нағыз ұстаздық бақыт, былайын сізбен осы бақытқа жетсін. Бағанадан бері сөздің ең асыл айтылған сияқты. Біз әдетте әдебиетшілер сағаттап сөйлеуге талмаймыз ғой, бірақ осы жерде мен сол жұрт не айтпады деген ойға қалдым. Барлық шырайлы сөздің бәрі кетіп қалған сияқты, маған қалған асыл сияқты. Бірақ бағанадан бері ойға шығып отырып, кезінде Жұбан ақын айтып еді, мейлі жас, мейлі кәрі бол, дана деп сені, пана деп сені ұғамын, көктемдей нұрсың, нәрі бол, кеншісің және мұғалім деп. Сол Жұбан аты берілген залда бүгін ұстаздың ұлықталып жатылуының өзі бекер емес сияқты. Жалпы мен өмірде кездейсоқтық дегенге сенбеймін. Бұл да бір сабақтастық, бұл да бір заңдылық шығар. Бұл сіздің ғана тойыңыз емес, бұл білімнің тойы, бұл ілімнің тойы, бұл руханияттың тойы. Мына отырған, мына келіп тұрған, топталып тұрған шәкірттерді егер осы жерге бар деп нұсқау берсе барар ма едік, бармас па едік, бірақ осының бәрін жинап отырған сіздің абыройыңыз апа. Сол абырой биігінен аласармаңыз. Бұл абырой сізге оңайлықпен келген жоқ. Мағдан бағанадан бері айтылып жатқан тынымсыз ізденіспен келді, ерен еңбекқорлықпен келді. Жаңа Жандос інім жақсы айтты, апайдың жұмбақтығы сол болар, қымбаттығы сол болар, қаншама қашқанмен осы кісіні алыстап кетпеппіз. Айналып келгенде бүгінде әріптестік бөлек, рухани достығымыз, сыйластығымыз бөлек, біз қазір туыс болып кеткен адамдармыз. Мен сіңлімді көріп отырмын бұл әулетке өзімнің. Мен жалпы қыз апарып тастаған кезде жыламай қайтпайтын едім, бірақ жаңағы жанғаланың төріне түсіп апайды көрген кезде мен сол қызды деген жылаудың түкетіппін ғой апайды көрген кезде. Демек апай жүрген жерде шуақ бар екенін білемін, апай бар жүрген жерде жаман болмайтынын білемін, соған деген сенім шығар. Енді осының барлығы да ұзағынан болсын деп тілек айтамын. Енді қайсы бірін жеткізесің бұл жерде жүрек толқып тұрған сәтте. Бірақ маған бері менде іштей сәлпі қызғаныш болды. Бағанда мен жақанша деп айтып жатыр, отырмай апамыз істеген 10 жылдан артық біздің универдің аты неге айтылмайды? Тым құрғанда мына жерде универдің студенттері отыр деп неге айтылмайды? Іштей менде қыжыл болды кәдімгідей. Бірақ енді еңбек сіздердікі. Бірақ жаңа осы мерейтой былтырдан бері біздер күтіп жүрміз. Мұхаммед ағайдың алпықшасынан кейін біздің апамыздың жасы тұрғанын білеміз ғой енді. Сол кезден бастап айттық осы Бақытханнан бастап, Бақытхан декретінде отырғызған жоқпыз ғой біздер. Шықта шық, тізгінді өзің алмасаң болмайды деп. Сонда ойымыз жаңағы тек қана педагогикалық колледждің шеңберінде қалып қоймасын. Бұл кісі бізге де ортақ.
жаңа қызғаныш қоймайды екен түптің түбінде. Жаңағы біз естімей қалмайық, себебі апайдың еңбегі бізге де бір кісідей сіңген адам деп. Бұл жерде адам жақсы нәрсесін қорейді, жақсы нәрсесін қызғанатын. Орыстар белая зависть деп жатады ғой. Апай ең бірінші Петкожиге кетіп қалған кезде біз кәдімгідей жаңа Петкожиден келген қыздар апай Петкожи мұғалім десе қызғанып қалатын едік, апай біздікі деп. Сендер де тек барған күні кеше ғой деп. Енді қазір педагогикалық колледжде істеген апайдың еңбек өтілі әлдеқайда көп университетте істеген жылдарынан гөрі. Бірақ біз қайда жүрсек те сіздің орныңыз төре екенін білеміз, сіздің орныңыз кілең жақын жандардың ортасы екенін білеміз. Біздер бақыттымыз, себебі біз Мачан ағайдың алдын көрдік деп мақтанамыз. Мачан ағайдың соңғы студенттері біздер болдық. Біз бақыттымыз Сырқали ағайдың, Отан ағайдың, сол азаматтардың сапында бір екі-үш түйір әйел адамдар болды біздің ұстаздарымыз. Ана Ағзи апай мен осы Қырымжан апай. Апай бір болмысы былай қарағанда тым қарапайым осы тұрған ғой енді. Бірақ жаңа сөз саптасы бар, апайдың өзін өзі ұстауы бар, киімі бар, әр уақытта да жаңа қыз бала бәріне қарайды ғой енді ол кезде жап-жасы үрбіктей қызбыз ғой. Сол уақытта бізді апайды бір сондай бір сыйластықпен, құрметпен қарайтын едік. Біздің университетке студент болған жылдарымыз бұл бір заманның қиындауы кезі, нарықтың кезі. Жаңағы бізде университетке келгенде уақыты мен жарықтың да болмайтын шағы. Жаңа біздің педпрактикаға түскен кезіміз мүлде қызық, дымда қаржы жоқ, ауылдағылардың беретіні жоқ жаңағы. Себебі жаңағы еңбек ақыларын талонмен алатын кезге тап болдық қой. Сол уақытта жаяулап барамыз жаңағы педпрактикаға бәлен, жаңағы универден шығып алып 36-ға дейін мына жаяулап жалпылап барамыз. Сол кездегі болмаймын мұғалім дейтін адамдар көп болды біздің арамызда. Бірақ сол кезде біз жаңағы азаматтармен иықтасып, солармен білімі де, біліктілігі де қатар тұратындай осы апайды көрген кезде, Ағзи апайды көрген кезде біздер шынымен жүрегімізде бәрібір де қаншама болмаймыз деп сәл пәл қиындыққа морт кетіп жатқанымызбен ар жағымызда бір ұстаздыққа деген манағы биік махаббат тұратын еді. Біз бүгінде ұстаз болып жүрсек мүмкін сіздердің арқаларыңыз шығар, сол да біл әйтпесе еңбектің жеңілін қуып кетуге де бізге болар ма еді? Мүмкіндік те әрқайсымыздың бір қабілетімізде жоқ емес қой дегенмен де сол айналып келгенде бізді осы ұстаздық салада ұстаған, ұстаздық салаға бізді жіпсіз байлап тастаған, кейін бізге деген шәкірттерге деген зор махаббатымызды ұстаздыққа деген зор махаббатымызды тудырған сіздің тұлғаңыз деп білеміз. Үлкен рахмет, тойыңыз тойға ұлассын. Енді сізге сәлем айтушылар өте көп. Солардың ішінен Жадыра шәкіртіңіз ерекше сәлем айтты. Жадыра Шамратова білесіңдер қазіргі үлкен белді журналист, қазақ жаңа проза саласында өнімді еңбек етіп келе жатқан танымал жазушылардың бірі ол Сабайдың шәкірттерінің бірі. Сол таңнан звандап өзі алыстан жете алмай жатса да үлкен ықыласын білдіріп екеуара кәдімгі апай туралы бүкіл өмір баянын айтып кетіппіз ғой сәрсенде университет жылдардан бастап. Сол кісі енді ол кісі жаңағы азияқтың сияқты азияқтың жарады. Ол кісі оны жаңағы скайпқа да көп видеомен де жаңағы дос емес. Сіз білесіз ол кісі таза шығармашылықтың адамы ғой. Сондықтан да ақынның беретіні жыр жаңағы жастар керемет керемет жыр оқып ішінде көз таныстар бар екен, қуанып қалып жатырмыз. Сол енді жастардың беретіні, ақындардың беретіні өлең болса, жазушылардың беретіні кітабы болса керек. Сол енді екі бірдей бір емес, екі бірдей кітабын дайындап жатыр баспаға. Былтыр үкіметтің тапсырысымен бір кітап жарық көрген, соның ең бірінші сүйінші данасын апайға жіберді. Бұныңыз үлкен құрмет деп ойлаймын. Сол жаңағы жатыр екеніміздің екі сағаттық әңгімеміз бекер болмаған сияқты, біреуіміз ойымызды қара сөзбен айтып, біреуіміз өлеңмен өрнектеп, екеуара жаңағы жаңа да болды ғой екеу ара жаңа жолдасымыз айтысымен өлең жазғызған да жалпы апайдың мерейтойы сол дуэт жанрында өлең жазумен қалатын сияқты біздің ойымызда бір қыры болып. Сондықтан да енді уақытың тапшы екенін білемін, рұқсат па алыстан астанадан жеткен сәлемдеме ғой оқып жіберейін да уақыттарыңыз алып жатсам аяққа бермасыздар. Сізді алпысқа келді дей ме енді дей ме даналыққа ажарыңыз өңді күйде жас көрсетер жаңағып та. Неден жассыз, қалай жассыз? Уақыт сізге батылсыз ба? Жолын ашып талғай жастың бір демалып отырсыз ба? Шамалаймыз сырын біліп, оның бәрі үйлесімнен, өмір жайлы ұғындырып, сұлу жаны күйге сіңген. Жан мен сезім үйлесімін іздеп және тапқан шыдап, шәкірттердің кеудесіне жалықпастан жаққан шырақ, орнықты бір
kalıbı var, aynımağan özgermeyen, şakırtının janını var en meyirli sözlerimen. Alda bular ajap toylap, ümitkenip kaskağımğa, er kaysına kanat baylap ışıradım aspanına. Sizge degen bülek kürmet, sizge layık kümül törü, şakırtterge kereksiz göp, janaşırsız ömürdegi. Tüzü özgen bülek şınar, şakırtter göp, köz qadağan. Сирек болса сирек шығар, сіздей ұстаз, сіздей адам. Сізді алпысқа келді дейді, сенейін деп сен алмадым. Көріңізші енді деймін, бар бақытын кен алмадым. Жаптауға мүмкіндік болмады, себебі су жаңа өлем. Осыған келердің алдында сияс кеттеген. Сондықтан да әрбір тақын жер болса айтқа бермасы. Алпа, тойыңызда қамас. Atan kader şarkı var. Atan kader şarkı sonu gelip türüp. Tanışbek akım, alaşka kar. Kar, sen taptazasın, əppaksın, joğardan tüsün neliktir. Bu tümenge əlem jeliktir. Sen de görnek, aspan akbarı, men de görnek, akılda kukbarım. Bu jahta Oğal ölen eşkimde jok, ahpağım, sağan da mağan da bir tağdır, arsızlıktar men ayaqtardan taptalu. Kar, yükten kökten gelir, kasiyetinde samal jelge öpkizir, kabırğandı kalın hayvanda söpkizir. Kasiyetinde bilmez bu dünyede jok kızıq, al men tamalar bir tülüm bilsem sendegi, keterlerin kukke ışıp.